ассалаумағалейкум баршаңызға біз YouTube каналда ай қазір бір минт алейкум алматыда сағат төрт қалаулы әңгіме басталды Алло? так ассалаумағалейкум қалаулы әңгіме тағы да youtube желісінде өзінің жұмысын бастайды ә, бүгін енді жаңа жүргізуші деп айтуға келмейтін шығар бірақ әзірше альбинаның орнына бүгін ғабит қаматай ретро фм радиосының музыкалық жүргізушісі алдағы екі сағат көлемінде ә ә ә, сіздермен бірге болады ә, және бүгін бізде қалаулы әңгіме бағдарламасында қалаулымның жұлдыздар деп айтуға болады ма сендерді жұлдыздардеә болған ма қарапайым адамбыз кәдімгідей жолда тани ма жолда таниды онда жұлдыз болып келе жатырсыңдар ғой ақырын ақырын дәулет және диана қош келдіңдер аха сәлеметсіздер ме достар Ө, біз сіздермен біргеміз ыыы қалдарыңыз қалай десек қалдарыңыз қалай денсаулықтарыңыз қалай иә иә сәлем достар сіздермен бірге ретро фм да қалаулым ютуб арнасында сіздермен бірге болатын диана және де дәулет <coughs> сұрақтарыңыз болса пікірлеріңіз болса Ө, жазыңыздар звондаңыздар біз сіздерге Ө, жауап береміз жауап береміз бәріне yeah, yeah. сұрақтарыңыз болса міндетті түрде ватсап желісіне жолдайсыздар сегіз жеті жүз жеті екі бес жүз бір міндетті түрде алдағы уақытта қандай хаттар болады барлығы жетеді менің енді пайымдауымша ватсап желісін ашатын болсақ мені алдаңыздаршы ананы алдаңыздаршы деген хаттар көп екен енді ол уақыттың еншісінде міндетті түрде болады хабар барысында бір төрт бес мәрте міндетті түрде осы алдау операциясын жүргіземіз енді ға. тағы бір нәрсені айта кету керек Ө, жалпы мен қалаулым бағдарламасын көрген емеспін иә yeah. осының астын түртіп айту керек Ө, және қалаулы әңгіме бағдарламасын естіген емеспін ә, сол үшін маған да кішкене қиын болып тұр жігіттер мен қыздарға да қиын болып тұр өйткені сіздердің де алғашқы эфирлеріңіз иә иә yeah, ең yeah, алғашқы эфиріміз ха қобалжу тем более бізде ііі ә, енді қауында көп сөйлесе бермейміз ғой бізде көбінесе yeah, yeah. микрофон сұрақ қойса да көп ыыы ә, пікірталасқа араласпаймыз енді ретро фмда бірінші рет радиода болғасын енді барлық назар бізде сондықтан бізде барынша тырысамыз ә yeah қалым жақсы рахмет өзің қалайсың жақсы рахмет не жаңалық сізде қауымнан шыққаннан кейін қандай жұмыстарыңыз бар қалай болып жатыр жаңалықтар жоқ сол жұмыс істепватырмын ы түнгі клубта бұрынғыдай өзіңде тойларың қалай жүріп жатыр енді оразадан кейін алдында бірінші рет шықтық тойға өзіміздің группамен триомен ән айтып жатыр керемет енді алдыда да тойларымыз көп шүкір керемет керемет осы жақында мені де шақырған шоу балетке жұмыс істеп кетесің ба деп дәулет сен бишісің ба сонда иә сенші мен де бишімін екеуің бишісіңдер ма артист балетас сегіз жыл оқығам алматы хореографиялық училищесінде алматыда ма енді дәулет енді оқыған мен самоучкамын мм кішкентай кезімден тойға шығасың ғой иә иә тойға шығамын кішкентай ау қанша теңге <laughs> бізде тойға шығамыз ғой бишілерге ақша береміз бірақ қалай бөлісетіні бізге қызық та өзі аз ақ ақша бірақ бөлісіп алады өздеріде қалай айтса болады иә бізде жетекшілер алады ғой ақшаны бізге а жетекшілерге береді сендер бөлісе береді иә бізге бөліседі өздерінің проценттері бар беретін солай бөледі бізге а ха түсінікті қазір эфирге шығамыз жиырма бір секунд қалды так сенікі үш сенікі төрт иә

ассалаумағалейкум баршаңызға қайырлы күн қымбатты мырзалар мен ханымдар эфирде қалаулы әңгіме бағдарламасы тағы да өзінің жұмысын бастайды бүгін оныншы маусым аптаның алғашқы күні дүйсенбі баршаларыңызға әрине бүгінгі дүйсенбі табысты жемісті алдға қойған жоспарларыңыз оңнан болсын деген тілегімізді қоса жолдаймыз енді қалаулы әңгіменің жүргізушісі бүгін өзгеше жігіт әдетте альбинаның даусы саңғырлап тұрушы еді бүгін ғабит қаматаев сіздермен бірге және осы қалаулым бағдарламасының қатысушылары үміткерлері дәулет диана бізбен бірге сәлеметсіздер ме достар диана иә yeah, сәлеметсіздер ме достар бүгін ретро фм және қалаулым ютуб арнасында сіздермен бірге болатын ерболат диана және де дәулет қатыров <laughs> былай айтқанда эфирде сөйлегендеріңе біраз уақыт болды ма қалаулымды ә, енді дәулетке ұзақ уақыт болды өзі айта кетер менде где то бір ай ғана болды <laughs> көп үйренбедім де даже ұзақ уақыт деп айта алмаймын мен негізі өзімде екі ай ғана Әлі ыыылі от енді қараңдаршы бұл сұрақты мен бекер қойып отырған жоқпын ыыы Өә... Ө... Ө... телевидениедағы эфир мен радио эфир өзінше бір бөлек пе екен әлде қалай иә иә өте ерекше десе де болады себебінесімен Нес, ретро... ерекше ешкім көріп отрған жоқ үшеуміз ә... ғана, ә... ғана отырмыз иә миллиондаған адам көріп отыр бізді yeah. бірақ дегенмен оны сезіп отырған жоқпыз ғой қазір дұрыс па аха бізде қалымда бізде ой пікір пікірталаста біз көбінесе араласа бермейміз бізде көбінесе эмоция түрді келтіреді mm -hmm. а радио да енді радио болғасын бізде ғана назар болады себебі біз ғана сөйлеуіміз керек біз ғана назарда болуымыз керек барлық yeah, сұрақтарға керекекеуміз ғана отырмыз жиырма бес адам сол жиырма бестің ішінде екеуміз para wow. пікір таласқа кіріспей қысқа сол жерде көрінбей өздеріңізбен өздеріңіз отырасыздар ғой анда санда кіретін жерде ана іріп шығып жүреміз бүгін ізге ғана тиісе ғана кірісеміз бүгін енді екі сағат көлемінде сіздерге сіздер кірісулеріңізге тура келеді осы бағдарламаның жалпы модераторы ретінде мен болсам қалған жалпы осы хабарды жүргізіп отырушы сіздер болыңыздар жарай ма жарайды тағы да бір құпиямен бөлісіп өтейін мен жалпы осы қалаулым деген бағдарламаны өз басым көрген емеспін ын шын айтайын тек қана анау инстаграмда бір қыздар ұрысып жатады ғой мінекей сондай бір үзінділер көремін одан кейін халық жаңағы қалаулылары ыыы ә, зиялы қауым қалауым бағдарламасына байланысты кері пікір айтқанын білемін ал былай енді шыны керек өз басым көрген емеспін екі сағат уақытымды үш сағат уақытымды қалауымға арнаған жоқпын бірден айтайын жалпы қызыққан жоқсыз қалауымға қызыққа қызыққан емес жалпы мен тіпті өзімнің уақытымды уақытымды мүмкіндігінше тиімді пайдаланып отырсам енді қаншалықты ол қандай бағдарлама екенін мен ешқандай баға беріп айта алмаймын өйткені мен өз басым көрген жоқпын оны иә түсінікті себебі жаңа келіп қалым жұлдызсыздар ма деген кезде уже біз жұлдыз едік қой неге бұл жігіт бұл танымай отыр бізді дедіңіз ба жоқ жоқ жұлдыз емеспіз енді өзіңіз айтып отырсыз жоқ жаңағы сұрақ қойғаныңызға қарағанда айтып жатқаным а түсіндім қайдан білейн әдетте танып қойып мен танымай қалып сіздерді ренжітіп қойдым ба деген ой ғой жоқ жоқ түсінікті бүгін енді бағдарламаның барысында міндетті түрде алдау операциясы болады атсалысамыз және заначка ойыны болады бәріне сіздер де қымбат мырзалар мен ханымдар ат салыса отырыңыздар және YouTube желісінен бізді көруді youtube ютубты ютуб қалаулым деп қараймыз ғой иә иә қалаулым ютуб арнасынан дәл қазір 21 бірінші ғасыр шынында да тек қана радионы көріп, жаңағы естіп қана қоймай көруге де болады екен ғой иә көріңіздер ендеше алыстамаймызм әшей иә yeah. енді бүгінгі тақырып а тақырыпты та айтпай кеттік қой кстати ой бұл тақырып ә, болашақ жарыңды махаббатыңды түнгі клубта кездестіруге бола ма деген тақырып иә yeah, иә yeah, yeah. қымбатты ютуб <coughs> <YouTube> каналындағы оқырмандар <coughs> осы тақырып бойынша ойларыңыз болса жолдайсыздар ө, тек қана жаңағы алдау операциясының аясында ғана менің ойымша жаңа өздеріңіз ананы алда мынаны алда демей ө, бүгінгі тақырыпқа кішкене атсалысып отырсаңыздар екен ө, болашақ жарыңды махаббатыңды ыы ә, түнгі клубтан кездестіруге бола ма мен жауап берейін иә yeah. ойымша иә yeah. себебі ол жаққа жаман адамдар барады деп те айта алмаймын себебі ә, қаншама қыздар қаншама балалар барады ол жақтан даже жатқан, жатқандаже тұрмысқа шығып жатқан қыздар да бар uh -huh. себебі оны көбүсі айтады что ол жаққа баратын қыздар енді жаман қыздар деп на самом деле ондай емес себебі яи сіз барып тұрасыз ғой иә мен де барамын mm -hmm. менде қалай айтсам болады ішпеймін де ыыі шекпеймін себебі ол жағынан қарсымын mm -hmm. а қыздармен жүріп серуендеп жаңағы бірге қыдырып жүргенге мен мен ойымша ол жаман нәрсе деп ойламаймын mm -hmm. себебі барлық қыздар барады барлық жігіттер де барады оған диана енді айтады ғой мысалы түнгі клубта қызық болу үшін арнайы бір андай наркотиктік бір нәрселерді жібереді иі ест арқылы іу yeah, арқылы yeah, дейді. On, қалайсы... су болса да мысалы yeah, о, қай... ол расымен ол жаңағы жел соқпаса жөп, шөптің басы қимылдамайды дейді ғой бір жағынан ол да рас та бірақ ыы оны мен даже түрінде көрмегенмін расынды айтсам даж түрінде даже мен ол жағынан көп менің ойымша оо е келгенадам істейді ыы мен негізі өзім түнгі клубта жұмыс жасаймын а сондай ма иә мен қарсымын деп айтсам да болады негізі түнгі клубта өзіңнің болашағыңды кездестіре алмайсың деп ойлаймын мен күнде күнде бір жоқ дегенде бір 500 адамды көремін адамдар ол жаққа көңіл көтеру үшін барады Ә, яғни ә, бір бірімен танысып болашақ құрып кету үшін емес ә, бір ә, осы клуб азанға дейін істейді азанға дейін билеп көңілді көтеріп отыру үшін ғана ал болашақты сіз де клубта жұмыс жасайсыз ғой дұрыс па ертең бір қызды қатты ұнатып қалдыңыз декше? Ә? Құрып, ол қыз даже жақсы болсын жаман болсын сіз оны қабылдауға тырысасыз yeah, ғой себеб дұрыс па иә әрине оны тырысасыз кені... бірақ ыыы қыздар ол жаққа мысалы ыы танысу үшін бармайды ғой рас қой сен клубқа барасың ыыы біреумен танысып кетемін деп ондай оймен жүрмейсің ғой дұрыс па ал еркектер ыыы қалай айтса болады ы танысу үшін барады бірақ ыыы кішкене басқа оймен ы болашақ ыыы менің жарым болады болашақ мен әйелім болады деген оймен емес ыыы а... бір просто қызым қуып аламын ыыы бір не для серьезных отношений дейді ғой ыыы соған ғана солай <головар> сөйтіп ойнап жүріп ғашық болып қалсаңыз сөйтіп ойнап жүріп ғашық болып қалсаңыз өз басымментқалай айтса бола бәрі негізі жүректі тыңдайды ғой иә а мен жүрекпен емес ыыы мысалы кішкене мен ойланамын десем болады миы қосамын махаббат келген кезде әдетте миы жұмыс істемей қалатынын білесің ба ыыы иә мүмкін істемей қалатын шығар бірақ мен өз басымнан өтпеген ондай нәрсе және де ыыы қалай айтсам болады х ыы бірінші қызбен ыыы жүр жүремін дегеннің алдында тем более ол сенің болашақ әйелің боламын десе қатты жақсы көріп қалсаң оның өткен өмірін бірінші біліп аласың ол егер түнгі клубта жүретін қыз болса ә, мысалы кім оны тәрбиелеген деген сияқты ата иә иә yeah. ата анасы мүмкін ол жаңағы өзінің ол өте тәрбиелі қыз шығар мысалы бүкіл жүз пайыз қыздар бұзылған тәрбие тәрбиеленбеген емес бар өте тәрбиеленген қыздар қасына келіп еркектер даже танысамын десе олар бұрылып қашып па мысалға да менде де сондаймын қан маған қаншама жігіттер келіп танысамын деп, деп, деп тұрса да мен Ал, алшақтауға тырысамын себебі оны ә, қандай ойда екенін де білмеймін да мен ә, өзім үшін ғана келдім мен құрбыларымен келдім өзім үшін ғана келдім дейшіукәб үшін көңіл көтеру үшін, үшін себебі биші болғаннан кейін кішкене музыка келген кезде адам мхмқа айтса болады тұра алмайды ғой бір орында сондай болады да ыыы кейдегі жігіттер шынымен де жігіттердің ойлары сондай бұл болады... жерде басты мақсат жігіт іздеу емес пе түнгі клубқа барудағы әлде шынында да жәй билеу үші, үшін көңіл көтеру үшін барасыңдар әр қыз әрқалай расымен де әр қыз әр қалай, оның бәріне бүйтіп топырақ шашпай ақ қояйын әр қыз әрқалай бірақ ішінде ә, бар жақсы қыздары бар себебі ыыы жақсы тәрбие дейді ғой жаңа айтып өтті ғой бірақ тәрбиеге нұқсан келтіруге вообще керек емес негізінде әр, әр қыздың тәрбиесі әрқалайәртсдақ брерлеген қыздарға ыыы ішіп алған еркектер келіп күннен күн тисе беретін былай істейікші қазір бұл тақырып жалғастырамыз міндетті түрде қазір бізде операциясы уже олжас сенің досың ғой иә и олжасты алқалдаймыз ғой иә ол қазір магнумда қызмет жасайды иә жұмыс уақытында қазір жұмыста емес па жұмыста болса да телефонын көтере алады да ләйлә кәрімжанқызы иә куратор алда көрейік енді не болса өмірімд алдаған адам емес пәк болып отырып алайын да мен олжас енді төбелеске кетіп қалмайтын шығар тараздың жігіті ғой иә тараздың жігіттері адуынды болады бақа берке бер апасы сен досым шығып кетші деп ар жағын өзің тоқтатасың кетіп қалсасөйтіп а сөйлей беріұмытып кеттік қой к 結局。<laughs> get, get. <laughs> баршаларыңызға тағы да қайырлы күн қалаулы әңгіме бағдарламасы тікелей әуе толқынында айтпақшы біздің бүгінгі тақырыбымыз болашақ жарыңды махаббатыңды түнгі клубта кездестіруге бола ма деген мінекей осындай тақырып қойып отырмыз егер ойларыңыз болса сегіз жеті жүз жеті екі бес жүз бір жүз бір хаттарыңызды бөлісе отырыңыздар және бүгін алдау операциясы болады бағдарлама барысында соның алғашқысы олжас мырзаға тиесілі болайын деп тұр иә иә ол сіздің досыңыз ғой иә менің досым жақын досым жағамыздан алмай ма менімен бірге бітірген айтпақшы қай жерде училищені тоже ыыы балет бишісі болады биші ғой яғни иә ол кісіе түнгі клубқа баратын болып тұр ғой яғни не болды сегіз <голов> жыл түсінікті олжас енді қазір былай болсын жігітпен жігітсл сөйлесетін, сөйлесетін болса ә, Құл... Ө, арасында бір шиеленсу бі, түсініспеушіліктер болып қалуы мүмкін жарай Құл... <голов> Құл... <тоқтадасын>, <голов> ма жаға ұстасып қалуымыз мүмкін деген сондай сәт болса сен тоқтатасың жақсы ма тоқтатамын кішкене әңгіме айтыңдар қазір хабарласайын мен олжасқа олжас олжас бізді естіп отырмаған шығарсың жұмыста шығарсың сен жұмыста болса көтереді деп ойлайсыз ба көтереді деп ойлаймын бағана телефондарын алып қоймай ма жоқ алмайды так қайдан білеміз қазір хабарласып жатырмыз олжас ассалаумағалейкум ало олжас ассалаумағалейкумлкм аам ал жағдайыңыз қалай уақытыңызды алып жатқан жоқпын ба уақытыңызды алып жатқан жоқпын ба олжас сізге ыңғайлы ма сөйлесуге сізге ыңғайлы ма деймін сөйлесуге менің есімім ғабит болады мен астана қаласынан дәлірек айтқанда сұлтан қаласынан сізге қоңырау шалып отырмын ол олжас ыңғайлы болса ғана айтыңыз жарай ма қазір кішкене уақытыңызды алайын с Сіз, мен сізге астана қаласындағы опер, опера және балет театрынан қоңырау шалып отырмын қазір сізге сізді жұмысқа шақырғымыз келеді осыдан біраз уақыт бұрын ә, абай атындағы опера және балет, балет театрында біраз қызмет жасаған екенсіз және сізді ләйлә кәрімжанқызы сіздің кураторыңыз бар екен ғой ләйлә кәрімжанқызы иә yeah, иә yeah, сол кісі сіздің нөміріңізді берген ө, соған сізді жұмысқа шақырамыз бізге енді сымбатты өзі бойшаң дауысы келіскен сондай бір бұйра шашты жігіт керек деп сондай бір ұсынысымыз сонда бар ө, осы ұсыныстарға жалпы бүкіл параметрлерге сіз сай болып тұрсыз шын айтайын ал не жұмыс болғанда сол айтып отырмын астанадағы опера және балет театрына кәдімгідей біз осы жақын арада ромео және джульетта қойылымында қойылымын қояйық деп жатырмыз сол жерде басты рөлге жігіт керек бізге сіз сияқты енді ыыы ләйлә апайдың айтуы бойынша балет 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 конечно балет сіз жалпы осыған дейін абайда абай атындағы опера және балет театрында жұмыс жасадыңыз ғой иә сізге осы жолы енді шынында да біраз шарықтау шегіне жеткен сияқты сіздің шығармашылығыңыз өйткені балет театрына сізді негізгі негізгі былай айтқан кезде солистердің бірі ретінде сізді қабылдауға дайынбыз ақшасы да аз емес бірден айтайын сегіз жүз теңге болады айлығыңыз бұл сізге аз ба көп пе мен білмеймін ғой қазір қайда жұмыс істейтініңізді олжас ойланып қалдыңыз ғой аз ба не жүз сегіз жүз мың теңге жоқ қараңыз бізде қойылым амандық болса он екінші шілде күні жоспарланып отыр дұрыс па он екінші шілдеге дейін бір ай уақыт бар соның көлеміндегі бір жиырма күнді былай айтқанда интенси... жаңағыдай барынша жұмыс жасаймыз енді сол бір айдың көлемінде сізге бәрібір де ақша төленеді осыны ескеріңіз жарайы ма өйткені ләйлә кәрімжанқызы сізд сондай мақтады білмеймін енді қандай жігіт екеніңізді ойбай ол бұйра шашты сымбатты дауысын естісең құлайсың бірнәрсе бірнерсе деп соған байланысты енді сіз енді да, жа жауап күтемін бүгін кешке жақын айтпақшы астанаға ұшасыз егер келісіп жатсаңыз сіз қазір қай театрда жұмыс істеп жатырсыз қазір театрда өнерден кетіп қалдыңыз ба не қайтадан оралғыңыз келмей ма бар негізі енді сізге үлкен мүмкіндік қой сіз бірнәрсе ұстап тұрма жылдамдатайық өйткені үш ө, сіздің орныңызға үш адам бар ө, тағы да екі жігітке хабарласамын сіз бірінші сізге хабарласып тұрмын шын айтсам қандай шешім қабылдайсыз сегіз жүз мың теңге менің ойымша менің менің жалақым сегіз жүз емес бірден айтайын егер мен биші болмасам да мені шақырса баратын едім шын айтайын олжас ға? не болды Не бөгет жоқ ойлағанда қараңызшы олжас бұл сіз үшін біріншіден мүмкіндік қазір мен екі жігітке хабарласам менің ойымша сегіз жүз мың теңге дейтін болса олар бірден келісетін мен жігітше айтайын бірден мәселенкейін мен өзім ыы биші болмасам да егер маған осындай ұсыныс жасайтын болса мен кетіп қалатын едім деп айтып отырмын ғой сол үшін менің есімім ғабит астана қаласындағы жаңағы опера және балет театрында сол жерде кадр бөлімінде жұмыс жасаймын сонымен олжас не дейміз былай істейік егер сізге а, сізге ақшасы кішкене аздау болып тұр ма әлде уақытпенен бір себеп болып тұр ма жоқ мәсл мен сіздің суретіңізді көрдім шын айтсам сіздің жаңағы ләйл апай айтқандай бойыңыз да ұзын екен шашыңыздың бұйралығы қызық болып тұр шыны керек бізге әңгіменің ашығы сіз ойлаңызшы ромооның өзінің көптен күткен менің ойымша кез келген ы балет әртісінің арманы шығар ол олжас сонымен не ұстап тұр сізді мен түсінбедім сізді әлде телефонды қоя салайын ба не ұстап тұр дегенде білмеймін енді не болды ертең шығасыз деп атырсыз жоқ ертең емес бүгін кешке егер барам десеңіз қазір маған удостоверениеңізді жібересіз мен сізге броньдаймын жаңағы нұр сұлтан қаласына билетті одан кейін кешке ұшып кету керек боласыз өйткені ертең бізді сол жақта таңнан бастап репетиция басталады бірден қолыңызға бүкіл жаңағы керек нәрселердің бәрін көрсетеді сценариймен танысасыз дегендей мм хорошо келістіңіз ба олжас жоқ келістім болғанда білмеймін болып тұрмын ғой иә әлде қорқып тұрсыз ба удостоверениеңізды сұрағаны мажо кім мүмкін кредит алайын деп тұрған біреу шығар деп іштей күмән күмән болып тұрған шығар ондай да онда былай Ол жас, сіз біздің офис не алматыдағы офиске келіңіз, жарай ма бүгін бірақ бүгін қазір келуіңіз керек болады сағат бір сағаттың көлемінде сол жерде танысасыз сол жерде отырамыз жүзбе жүз сөйлесесіз біздің әріптестермен ме. мен өзім нұрсұлтан астанадамын қазір бола ма қазір қара 16 сағат 22 минут кетті мен сені бұйырса сен деп айта берейінші ренжіме иә сағат бес жарымда қауышамыз жақсы ма сегіз жүз мың теңге ә, адресіміз ба назарбаев пен сатпаев көшесінің қиылысы назарбаевпен көтеріліп келе жатасың сәтпаевқа жетпей оң жағына қарап ғат... қазір формада емес қой назарбаев қой енді сонымен келесің ғой күтеміз ғой сені алла бұйырса иә все хорошо болды олжас сонда ешкімге хабарласпаймын бізді подавать етіп қойма жақсы ма жаңа жұмыс орныңызбенен сіздің досыңыз дәл қазір дәулет құттықтайды ассалаумағалейкум дәуле олжас қалайсыз бұл қалаулы әңгіме бағдарламасы және сізді алдадық біз осы сәтте оған тапсырыс тапсырыс берген кім екенін білесіз ба алдауға дәулет деген досыңыз ғой міне отыр қалың қалайң сегіз жүз мың теңге деп еді йла көзіңіз жанып кетті ғой деймін вау барамын екі ай жинаймын машина аламын сөйлестім ол деп а жақсы алтын сырғақысқаы нұрсұлтан қаласын не да ішңіз сезді ғой бірнәрсені иә қабая сегіз жүз теңге далаға кеткенін қарашы ішті күйдіріп баражатқан дүние сол ғой басқасын қойшы жа олжас ең бастысы қалған жоқсы ғой иә ожжоқ сіз енді осы жолы дәулет сізді бүін бүгін бүгін деене бұлар немене болып қалды депбүгін шығу керек қазір келу керек дп а ойладыңыз ғой андай бірке алдайтын бір лақатдаы біреулер деп иә бізде негізі кездесу болу керек европадан дос болғамыз келген сонда ойланып қалған шығар кішкене да қысқасы олжас ренжіп қалмаңыз көңіліңізге қайыр түспесін жақсы ма келесі жолы сіз дәулетті алдайсыз жақсылап жақсы ма сау саламатта болыңыз дос көңілі бір атын насбайдан дейді досың ренжітіп алма жарай ма сәлден кейін хабардан кейін хабарласып Біраз кішкене көңілін жайландырып дегендей қымбатты достар жалғастырамыз бұл қалаулы әңгіме сәлден кейін тақырыбымызға ораламыз болашақ жарыңды махаббатыңды түнгі клубта кездестіруге бола ма жоқ па жазыңыз так қымбатты достар бізде тақырыпқа ораламыз болашақ жарыңды махаббатыңды түнгі клубта кездестіруге бола ма осы уақытқа дейінгі уақыт аралығында аха ага, аха аха алдаңызшы деген тақырыптан аспайды ғой мынау Тақырып тақырыпқа балсалд ораза бітті бәрін алдайық ораза наоборо тәрбиелі тәрбие ғой керісінше болашақ бір жыл бойы алдамай жүрсің деген нәрсемен тәрбиелейді иә сол тақырып бойынша енді сол негізі былай айтқанда өзің махаббатыңды өзің жарыңды болашақ қай жерден кездестіріп аласың оны ешкім білмейді ғой мхм бірақ именно түнгі клубқа келгенде менің ойымша ыыы таба алмайсың деп ойлаймын таба алмайсың деп мысалы мен өзім мысал мен өзімнің өмірімнен мысал келтірейінші мен үйленгеніме іі жеті жыл сегіз жылдай уақыт болды да мен өзімнің жан жарымды мәселенкей әлеуметтік желіден кезіктірдім өтірік айтпай ақ қойын ол кезде агент деген бар еді ғой сендер білесңдер ма білмейсіңдер ме б агент арқылы мысалы таныстық кейін тура солай араластық кейіннен енді былай айтқанда біз таныса салып үйленіп кеткен жоқпыз ғой таныстық жүрдік жүрді жаңағыдай бір бірімізді таныдық аз уақыт дейді бір жылдың көлеміндей мхм mm одан -hmm. кейін барып мысалы үйлендік енді көп жағдайда мысалы айтады ғой әлеуметтік желі арқылы танысу деген не ол деген сияқты сол сияқты менің ойымша бұл заманның өзінің бір ә, ағымы сияқты мысалы біреу жолда келе жатады да соғыс қалады да кітабы жерге түсіп кетеді де, екеуі балады жаңағы кинодағыдай mm -hmm. одан кейін дос болып кетеді сол сияқты ғой yeah. бұл да енді болмаса бұрындары қалай бұрындары қалай танысқан мысалы бұрындары хатпен ба бұрын иә енді романтика болатын ғой а терезенің астына тұрып алып гитарамен кәдімгідей өлең піәиә иә болмаса достарын жібереді хатпен мынау мынандай мынандай қызым болшы хатпен қызым болшы деп айтатындар да болды ғой сіз айтып заман заман өзгеріп айтыпватқандай бірақ бқбұрын агентпен танысатын болды қазір инстаграм деген сияқты сосын Сан... ақырындап ақырындап клубқа келе жатыр жоқ клуб бұрыннан бар ғой енді про yeah. бірақ енді өз басым клубта танысқан дегенді құптамаймын өйткені ыыы клубқа барған емеспін біріншіден клубтың не екенін білмеймін мен енді сол себепті мүмкін ол жердің атмосферасы қандай екенін де мен сол мен түнгі клубта жұмыс істеймін мен сол жақта күнде иә қандай адамдар әдетте жүретінін дұрыс па ә түнгі клубқа байланысты кез келген сұраққа жауап бере аласың солай ғой иә яғни қандай адамдар жүреді деп қалдың сенің пайымдауыңша сенің білуіңше былай жасайықшы мен іі ең алғаш болып дәулетке осы жігітке үміткер болып келген болатынмын ыы и соңында сол клуб жайлы сол әңгіме кеткен ііі какой то бір сурет туралы оны да көрсеткен жоқ маған бірақ ыіі қалай айтсам екен есіңде болса ол суреттер туралы мен айтқан жоқпын <ан> де <ғандрый жылай>, мен оны білемін жоқ ол ренж <рек> ол, ол давно кеткен просто со соның несін айтып жатырмын да мен бірінші келген кезде мен айтқан болатынмын mm -hmm. ә, ыыы көңіл көтеру орталықтарына барамыз енді көп бармаймыз әрине ыы черезчур ғой күніге бару деген ы ә, айлап -айла, бір, бір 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 жиналып барамыз мхм ә, сол кезде айтқан болатынмын мен иә көңіл көтеру орталығына барамын сол себепті ііі сіз қалай ойлайсыз дегенде айтқан болатын мен қарсы емеспін деп қарсы емесіниә қарсы емеспін деп дәулет өзі айтқан болатын одан кейін уже соңғы эфирімда сол үміткерлік соңғы эфирімде типа әңгіме кетті де да, сол клуб жайлы сол кезде кішкене қарсылығын білдірді сондағы түсінбедім да расымен де өзі клубта жұмыс жасайды енді расымен де или жаман қыздарды көріп жүр макішкене құптан... енді талабымды өзгерткенм ғой н қара яғни дәулеттің ойы ол былай айтқан кезде ол күнделікті көз алдында ғой солішкі hmm. аурасы жалпы кімдер жүреді yeah. ол біледі дамх яғни өзінің жан жарын ол клубта жүрген адам ретінде елестетпейді дұрыс қой ал мен анда санда <сuk ғана барамын анда санда болса барасың ғой дәулет қаламайсың сен дұрыс па әлде арасында бола ма қалай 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 жоқ айтып тұрсың ғой енді ға, дәулет қаламайды деп тұрсың дұрыс па yeah, барғаныңды yeah. енді жарайды үйленіп үйлі болдыңдар дейлікші мхм одан кейін бір рет енді барып тұруға болатын шығар деген сұрақ қой енді әлблмай ма үйленген кезде жоқ ғо пока қыдырып алайын деп тұрсыз ба сонда қыдырып алайын дегенде қалай айтса болады бұл жас қой жастық ыыы туған күн деген сияқты шақырса уже барасың ғой құрбылары иә шақырған жерге қалай бармайсың яғни сен тек қана сондай шақырған жерге ғана барасың өзің арнайы жүйеларнаы жүлі рде баайе то шаршап тұрмын клубқа барып кішене п тайын шаршсам мен ұйықтаймын шаршасам үйде ұйықтаймын кино көремін мен негізі өзім былай прям жүз пайыз қарсы деп айта алмаймын енді көңіл көтеру үшін барады ол рас мен бағана айтқандай көрем қыздар расында да көңіл көтеру үшін барады ыыы кейбір қыздар ше құрбыларымен жиналып билеп қайтып кетеді болды нр бар иә ешкімен таныспайды идина мүмкін сондайлардан шығар қайдан білесің енді ы ашық айтқан бір айтсаңшы ба жынды ғой не болды ол қалауым қалауымда негізі ол әңгіме болған аха кәдімгідей үлкен бір кеткен бір суреттер келген ыыы диананың ба иә бірақ қандай не сурет екенін шығар деп айтқаннан кейін мен шығармадым сол ну шығарғым келмеді да ол не сет тр дианамен ба в смысле а басқа қызбен ба жоқ басқа қызбен жоқ андай да қараңыз енді келіп сіз неғып екі сөйлеп тұрсыз ал айтып жатыр да типа ой жоқ диана просто отырған орнында ыыы қыздар балалар бәріміз отырған жерде деп енді келіп тұрсыз да мына жерге келіп тұрсыз да типа айтып жатыр құшақтасып тұрған дейсіз қалай сізге ол не емес па ертең оны жоқ андай ата көріп жатқан жоқ па кішкене ойланып сөйледіңіз ба жалпы жоқ қалай айтса сі болады сіз алдыңызда жалпы еткізе ага. салып түсініп тұрсыз ба соны ғой білгенде қтрыенді сіз бірнеше сурет келген кезде мен жаман ештеңе істеп тұрған жоқпын ол жерде либо біреуді білмеймін біреумен жабысып либо біреумен сүйісіп тұрған жоқпын да жоқ ондай емес нақтысын былай ашығын айтқан кезде дйтып тұрсыз да сонышн мен сізге жаман қалып тұрмын негізі ше нақтысын мен саған айтқанда сен өйстіп ы алдында отырсың иә сенің үстіңде келіп Ө, бір еркек бүйтіп құшақтап тұрды сосын ә. еркек демей ақ қойыңыз ә, біз ордастарымызбен отырғанбыз қыздар балалар отырғанбыз енді иә әңгіме не жатыр құрбылармен деген дұрыс па яғни подругалармен отырса мен қарсы емеспін деген сияқты ал енді сенің достарыңды мен танымаймын ғой сізсбйтқансыз біз екеуміз танысқан кезде сіз айтқансыз менің қыздың бұрынғысы маған маңызды емес екеуміз кездесіп сөйлескен кезде де осыны талқылаған болатынбыз жоқөз екеуміз де соны талқылап кәдімгідей шешіп иә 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 болды уже нормально деп шешкен болатынбыз ал оны келеді да қазір басқаша келіп айтып тұрды да андай mm -hmm. қалай айтсам болады өзгер жүз сексен градусқа өзгеріп енді ол қызғанып тұр ғой дәулет дұрыс қой жоқ қызғанғанда былай ғой қараңыз біз ыы сөйлескеннен кейін біз ақылдастық mm -hmm. себебі бірінші кездесуімізде біз ол туралы сөйлескен болатынбыз mm -hmm. mm -hmm. біз оның бәрін шешкен болатынбыз дәулет жағынан да мен жағынан да екеуміз ортақ тіл табысқан болатынбыз негізі mm -hmm. ондай өткені маған маңызды емес деген болатын енді келіп қазір енді басқаша сөйлеп енді мен бұған байланысты менің негізі жауабым бар бірақ оны қазір эфирден кейін айтайын и х қайтадан еске салыңдар қазір эфирге шығыпм тағы бір екі сөйлеп жіберейік бәрі дұрыс ол қалыалым ғой сонымен мінекей әнемене дегенше хабарымыздың тең жартысына келіп жеттік бүгін студияда қалаулым бағдарламасының қатысушылары дәулет және диана белгілі бір тақырып болды ара, а, а, араларында бірден көңіл күйлері түсіп кетті бірден байқалады жаңағыдай күлкі жоқ түрлерінде қалауым прям есіме түсіп кетті қалалымдап отырған сияқты болып қалдым ғой мен енді айтып өтейін yютуб каналымыз бар біздің қалаулы әңгіме деп аталатын қалаулым әңгіме қалаулы иә қалаулы әңгіме қалаулым әңгіме деп аталады иә қалаулы әңгіме, қалаул, әңгіме. А -а -а. қалаулым ютуб арнасында осы жерден көрулеріңізге болады біз эфирден тыс осы әртүрлі бағытта әртүрлі тақырып бойынша сөйлесудеміз енді бүгінгі тақырыбымыз болашақ жарыңды махаббатыңды түнгі клубтан Ә, кездестіруге бола ма дедік иә жарайды тақырып өз алдына бір төбе енді менде мынандай бір сұрақ туындайды да дәке дәулет ә, әдетте қыз баласы ер ұл ә, баласы ер адамға кішкене мүмкіндігінше енді жақындап отырсады да енді қалаулым ә, бағдарламасының мен түсінгенімше өзінің форматы яғни ер адам да әйел адам да ө, ө, қыз баласы да өзінің болашақ жарын іздей алады иә иә сен біраз уақыт бойы екі айдың көлемінде қалауында болдың одан кейін диана сені іздеп келді иә сенің бір көкірегіңде бір нәрсе болған жоқ па қыз мені іздеп келді анау мынау деп кішкене жақтырмай қалу өркөкіректік болмаса бір болады ғой енді дегенмен иә басында болған шығар бірақ енді оған кішкене дайындалып келіп отырасың ғой біліп отырасың қыз саған келетініңді ол жақта да қобалжисың өте қатты күтіп отырасың ы шымылдықтың артында кім тұрады екен деп күтесің диана бірінші адам емес па жалпы жоқ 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 бірінші адам емеспін жоқ бірінші емес ол негізі қалауым ыыы ғабит былай да танысады адамдар танысады бірінші танысады барып бір жерге барып кездеседі хм кездесу ұнаса ары қарай жалғастыра береді мхм ол міндетті түрде үйленіп кетпейді ешкім яғни осы уақытқа дейінгі танысқан қыздар саған ұнаған жоқ тек қана дианаға ғана көңілің ауып отыр ғой солай ма жоқ енді әлде әлі сол шымылдықтың ар жағында болмаса танысу бөлмесінде жүрсіңдер ма ыіыі қалай айтса болады мен де ойландым ғой бір ай уақыт бойы ойланып келдім негізінде ага. ә, енді бірінші қадам жасайсың ғой бірінші қадам жасадым Үху. келдім қалауымға ә, көп халықтың алдына шығу мен үшін қалай айтсам болады қиын да қанша жерден билеп көп халықтың алдында билесек те ыіі ә, эфирде отыру екі бөлек нәрсе мм ә, келдім енді таныстық сөйлестік енді жақсы жігіт қой ұнады маған ұнағаннан кейін адам келеді бірінші ұнатып келеді Келді ұнаттық сөйлестік барынша ыыы ә, ақылдасуға да тырыстық бірақ ортақ әңгімеміз жоқ болды иә бірақнегізінде бишілерде қалай айтса болады ортақ әңгіме болу керек жоқ ондай қызығушылық болмады екеумізде бірінші кездесуде ыі сөйлесу ені бірінші кездесу жақсы өтті ы екінші кездесуіміз даже болған да жоқ сондай ма иә кездеспедік та баланың уақыты болмады ыыы <coughs> жігіттің уақыты болмады иә yeah, жігіттің уақыты болмады шындығына келгенде мен барынша кездесуге тырыстым себебі білгім келді mm -hmm. жақсы жағынан білгім келді ыыы қалай айтса болады тағы да енді yeah, ында, дианаға көп көп үлкен рахмет ыыы сонша тырысып жатқанына ма <coughs> тырысып жоқ даже батылдық ө, көп адамға жетпейді ғой қалауымға келіп танысып кетуге mm -hmm. тем более қыз үлкен үлкен рахмет келді таныстық қазір ыыы былай араласпасақ та жақсы ыыы таныс доспызсо ыыы әзірше доссыңдар араласып жүрсіңдер біз мен үміткер болып келген кезде ә, сол жерде сіз түсінбей тұрған шығарсыз yeah. сол жерде мен қатысушы болып қалған болатынмын hmm ыіі ә, сол себепті екеміз дос болып қалдық сол жерде дос болып шешім қабылдады дәулет и сол жерде отырып мен қатысушы болдым қысқасы қаперлеріңізге салып өтейін қымбатты достар мен қалаулыым бағдарламасын көрген емеспін yeah, сол себепті осындай бір өзімнің сұрақтарымды қойып кеттім ау деймін иә сол себепті сізге түсіндіре кетейін иә yeah, иә yeah, түсіндім түсінбей Түсін тұрса екеумізді жұп тұрсыз мен негізінде... жұп деп тұрмын ғой енді yeah, әе та, тамада керек пе деп бір сұрақ қояйын деп отырмын ғой мен өзім тамада едім деп ладно қараңыздар ватсапқа көз жүгіртетін болсақ көптеген бір емес бірнеше тыңдарманнан үлкен өтініш жауап беріңізші деген сұрақтар ыыы қалауымның үшінші сезоны бола ма болса екен плиз дейді жуапбере алйә былай қазір бізде бір ән одан кейін тағы да ораламыз алыстамаңыздарымен ұа ұрыспай ақ қояйықпкочно доспыз ғой ара қатынасымыз одан бұзылып кеткен қаламаймын әрине і ә, бірақ пікір пікірталас дейді ғой пікірталас болып отыр расымен де біз қаламында отырған кезде бір бірімізге біз негізісөйтіп ә, үйреніп қалғанбыз ыыы ә, ә, беріліп өзіңнің мінениеңды айтып деген миллиондаған сияқтыииә бірақ көбінесе микрофон келе бермейді де өзімізге енді енді ондай адам емеспіз ендіернш лгеменің ойымша екеуіңнен жақсы жұп шығатын сияқты неге ыыы өйткені екеуінің де мінездерің бірқалыпты сияқты дегенмен жайлы сондай жайдары бірақ қыз баласы қыңыр келеді бәрібір қыздардың болмысы бөлек болады дегенмен де дегенмен де менің жеке өмірлік тәжірибеме сүйенетін болсам менің ойымша сендердің бір ұқсастықтарың да бар сияқты дос дос болған может біз бір бірімізді жақын танып үлгерген де жоқпыз шын айтам. біз жақын танып үлгермедік те даже сөйлеспедік те болашағымызды да ойлап бүйтіп қарастырмадық та негізінде егер де болашаққа қарап шықсақ бір әңгімеден кеткен болатын енді шоу балет жайлы енді әркімнің ойында болады ғой тем более бишілер болғаннан кейін шоу балет құрғың келеді иә сол себепті ойымыз ол ой жерден бір шықты өйткені оны сөлее айтқан болатынбыз енді есімде қалды енді моменттері ыыы ә, сондай жағынан бір болашаққа бүйтіп итерген кезде сондай ғана болмаса да без жағынан а так ә, жағымыздан енді дәулет енді кішкене жайдарлы жігіт расымен де момын бірақ бір жынданса алдында эфирді жынданған көргенде бір эфирде кішкене жынданып сөйлеген болатын бәріміз қарап қалғанбыз ғой негізінде жоқ ер адамдар ол момын адам бәрі сабырлы ондай емес қой енді бізге көрсетпейді ғой соны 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 айтып айтып жатырмын бізге көрсетпейді иә қазір бірақ келінегімді бірақ арасында болады мысалы да арасында бірақ бір аут аламын болды одан кейін ол мінез менде жарты жыл жарты жыл даже бір жылдың көлемінде болмауы да мүмкін қыздар сіздер күнде айқайлайсыздар нормально жоқ күнде айқайламаймыз біз қалай айтса болады барлығы бірдей емес қой қыздар да тоже екі типқа бөлінеді сабырлы болғанмен мысалы мен бөлемін дейікші мысал ретінде алайық бөлем сабырлы мхм ыы андай айқайлап сөйлеуді көрмейді сөйлемейді да мен андаймын қалай болады кішкене шыдамсызбын барынша эмоцияны беруге андай эмоциямды шығарып жіберуге тырысамын негізі сондаймын да тырысып кетемін да Ол қыз баласыың yeah, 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 -ті, <laughs> ескерт қойған мен қырсық қызбын деп иә yeah, <laughs> yeah, жаман айтқан мен сразу кірген кезде айттым мен қырсықпын дедім қызғаншақпын дедім енді де ол жақтары кішкене әсер етуі мүмкін дедім себебі ол иә десе мен жоқ деймін өйткені қырсықпын ғой өзімдікін доказать етуім керек до конца баруым керек мхм сол себепті енді қын байлнысты кейін кеттік қалаулы әңгіменің қалаулы қонақтары деп айтамыз ба жүргізушілер деп айтамыз ба дәулет диана және ғабит сіздермен бірге тағы да кеш жарық қымбатты достар бүгінгі тақырыпты та естеріңізге салып өтейін болашақ жарыңды махаббатыңды түнгі клубтан іздеп табуға бола ма кездестіруге болад ма мінекей осы тақырып бойынша whatsapp желісіне өздеріңіздің ойларыңызды жеткізе аласыздар сонымен қатар сонымен қатар алдау операциясына кімді қосамыз көптеген өтініштер бар енді қазір біразын оқып Ғайын. мәселенке ә, тағы да бишілерге байланысты сондай бір өтініш жасайды да менің алдыңыздар алдаңыздаршы өтініш дейді айдана ол өте билегенді жақсы көреді ә, соған кастингке шақырамыз деп айтыңыздаршы шымкенттен дейді қайталау сияқты меніңше шымкенттен ба мхм қосамыз ба әлде жасап көрейік Thy脑, жасап көрейік жасап көреміз ба әлде тағы да бір ыы жүрегінен қатты қабылдап қалса енді жаман болып қалады иәенді билеуге шақырып шақырып сосын дәулет сен бүйтіп айтсайшы менің атымнан ренжіп қалып жатса менің атымнан екі жүз доллар дейсің ба бірнәрсе деп менің атымнан саған гүл жіберемін қазір деп маған да жазатындар көп негізінде би жағынан солай кастинг ұйыиәзім дебиге қатысамын ғо кастинг ы ұйымдастырып топ ашсаңыз қалай болады деген өзімде ой пікір болған едін сондай сондай пікірлер көп келеді негізі сен тура сондай сәтте сенің ішкі интуицияң интуиция деп ғой қандай сезімде боласың о деп қуанып кетесің иә әрине қуанасың тем более де сен танитын адамың шақырып тұрса кастингқа кел деп көрейін деп а, шақарпыр, танитын адам, адам... Ә, болса мен енді біреу болып болбіру болыпа жоқ мысалыға ыыі қала айтсам болады мені биз жағынан таниды да м х көп адам таниды и маған жазатын пікірлер ыіы ә, сондай кастинг ұйымдастыршы деген пікірлер м ә, егер де ол адам таныса ол адам таныса мүмкін ол мен шақырды ғой деген сияқты қуанатын едім да бірақ егер де минусы болатын болса онда қиналатын едім да иә yeah. дегенмен алда, алдап көреміз бе бі? жоқ бізде қазір жарнама уақыты, бірден, бірден жарнамадан кейін шығып сол алдау операциясын жасайық жақсы ма жарайдыенді көңіліне қайу түсіп қалмайтын шығар иә кастингке байланысты соны негізінде де ол ыыы радионы көретін болса онда ендіскорее всего көрмейді дегендей көруі де мүмкін иә көріп жатс жоқ мысалы жасы нешеде иә сол жастарын білсек иә сондай жағынан бір он сегіз жастаиә он сегіз жастағы қыздар болса онда негізінде болады енді қараңдар болашақ енді тақырыпқа оралайық жарайды қазір соған хабарласайық бірнәрсе ғой артын әйтеуір жуып шаярмыз иә тақырыпқа ораламыз болашақ жарыңды махаббатыңды түнгі клубтан кездестіруге бола ма иә енді үйленіп үйлі болғаннан кейін менің ойымша осы клуб деген әңгімеден бәрібір алыстайтын сияқтысыздариә енді қазір жасты жалын анау мынау дегендей иә әрине алыстаймын себебі қай ата ене сені клубқа жібереді мысалға Жас біз жас кезде бәрі көре, көреді көрмейді емес бәрі көреді ө, жаман жағынан емес өзінің тәрбиесіне қарай жақсы жағынан көруге тырысады іыы бірақ ата енең енді сені клубқа жібермейді ол точно шашыңды жұлып үйге кіргізіп қояды либо бар кете бер дейді клубыңа барасың ба шығып кете бер болды сен. енді ол кезде уже клуб таңдамайсың ғой сен отбасыңды танисың үй ішіңді таңдайсың сол себепті жас кезінде жүріп қалып үйде мен музыканы қосып қойып сол жерде yeah, жас кезінде жүріп қалу дегенді мен өз басым түсінбеймін да жас кезіңде ыы жүріп қалай дедіңіз жаңа жас кезіңде қолданып жүріп қалу мүмкіндігінше иә иә ол не сонда жүріп қалудеге жүріп қалу ол қала айтсам болды ы ә, яғни yani, үйленгеннен кейін жақ... өмір бітеді деген сөз ба деген жоқ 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 үйленгеннен кейін өмір бітпейді <Ruizhi> сен оның өзің қандай адамға тұрмысқа шығасың соған uh -huh. байланысты ы ә, сенің адамың ол заманауи қазақи болсын заманауи болсын ыыы ә, түсінетін адам жас кезінде жүрген адам бәрібір түсінеді ол күйеуіңмен шығасың біріншіден uh -huh. ә, сен өзің жалғыз ешқажақа жібермейді мхм күйеуіңмен ары қарай наоборот жақсы жағынан көрінуге тырысасың mm -hmm. жақсы жағынан жүруге тырысасың бірге жүресің ғой енді күйеуің болғаннан кейін жәни сенің түнгі клубқа баратыныңды ата анаң бәрі біледі деген сөз ғой иә иә анам біледі енді түнгі клуб дейтіндей ондай бір жаман түнгі клубтарға бармаймын андай жоқ қалай айтсам болады жамандары да бар ғой ішінде ол онда ондай қалай айтса болады андай сристриптиз билейтін енді енді чересчур ондайларға барған емеспін даже көрген де емеспін көргім де келмейді жалпы көп халық адам жүретін жерде ғана жүремін лаундж деген сияқты жерлерге барасың яғни түнгі клубтың жаңағы андай билейтіндері жоқ жерлер болып тұр ғой иә ә бәрл жерде болады екен деп жоқ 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 бәрі жерде болмайды ай әттері бар ғой сонда ішіндеі сізде сіздің жұмыс істейтін түнгі клубта бар ма ондай қандай бізде бар бірақ олар ана шешінбей былай киіммен билейді десейші жоқ бар ма ондай мен просто көрмедім ол жаққа барып бар десе де болады иә билейді шақырамыз бірақ бір ы мейрамдарғамәселене сені сондай неге шақырса сегіз жүз мың теңге бересі ойбай жоқ рахмет десе бармайсың жоқ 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 ондай бармайсың иә мен бишімін мен биі қалай айтса болады ыыы нарой ол қандай айтады қандай стиль айта алады ол оның өзінің стилі бар Шрипқо... жоқ жоқ хип хоп емес стриптизге ма аха жоқ бөлек бір өзінің атауы бар оны бөлек үйренуің керек негізінде аон иә иә пластика стрип пластика жоқ стрип пластика тағы да бір го гоу го иә ол уже бөлек нәрсе енді стриптизде го го ғана не істей бер го го ол негізі бөлек емес па жоқ го гo да болады оның ішінде бір жерімен ғана стрипиздегстриптиз <laughs> иә бүкіл, бүкіл денемен билейді mm. бізде народныймыз ғой народница деуге болады себебі қазақи билер mm. қазақша өзбекше индийский деген сияқты вот сондай yeah. жағынан уже баруға болады тойға деген сияқты а mm. ондай жағынан қарсымын мен өзім себебі былай <laughs> істейік әзірше бір а, бұл тұымды бір алдауды көріп отырған жоқпын мен қазір инстаграм ой ватсаптан мүмкін ыыы ә, екінші өзіміздің танысқа біреуге хабарласамыз қалай ойлайсыңдар па екінші танысқа кімге ыы кімді аудасақ болады екен дәке мүмкін өзің хабарласып көресің біреуге әлде өзім сөйлесе берейік қалай айтса болады менде де бір құрбым бар негізінде хабарласуға болады ол қызға ыіі тоже биші қыз ыыенді құрбы енді ара ортамыз биші ғой мхм бимен айналыс той саласында болғаннан кейін уже ортамыз биші сіз шоу балетте болғанннн ортаңыз бишілер болады ну енді көп болмаса да әсіре мхііі ішінде айдана деген есімді қыз бар мхм айдана иә айдана есімді қыз ол да биші қазір айданаға хабарласамыз ба сонда соған хабарласайық жеті жүз қанша нөмір тоқтаүш әке маған берсеңшы айтпай ақ қояйық <ган> соны былай алдасақ па деп тұрмын бір ресторан дейікші бір мәжіліс болады мысалға осы сайлауды жуып көп қой енді <ган> сондай сияқты бір жиналыс дейікші енді тойдың несі мәселесі бойынша қазақстан Бар mm -hmm. Құлайсын, рестораны бар ғой гостиница ресторан соның ең жоғарысында рестораны бар жоқ давайте былай сы қазір тақырып бойынша қозғайық оны түнгі клубқа жұмысқа шақырайық түнгі клубқа жұмысқа шақырайық ол бақылаушы болсын бақылаушы жай ғана бақылаушы оны қалай алдасақ болады енді сөйтіп айтамыз түнгі жоқ ол биші ма ол биші иә бірақ бі биші қылып шақырайық ыы зарплатасы миллион болып бар ол текті қыз болып тұр ғой ол диана біліп тұр ғой қандай қыз екенін бармайтынын біліп тұр сол үшін басшылық қызметін берейік оған мыы руководитель былай айтқан кезде руководитель давай давайте көрей сөйтейік те қаласаңыз қысқасы біз әнші кім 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 алдайды мен ба сіз алдайсыз ба или мен мен дауысымды просто қоды танып қояды әрине таниды өзіңіз барынша сөйлесіп ал жұмыс барынша звондап айғандай солай кешірші мен айдана сол үшін үшінмахаббатыңды түнгі клубтан кездестіруге бола ма дедік иә былай айтқанда екеуің түнгі клубта жұмыс істесең де кездеспедіңдер бірақ қалаулым бағдарламасы сендерді табыстырды солай ма мен түнгі клубта жұмыс жасамаймын оны дәулет жасайды иә менк құрбылармен ғана барып тұратын біз бір бірімізді мүлде көрмегенбіз негізінде сол қалауым арқылы танысып үм, білдік бір бірімізді яғни yani, қалауымды көріп жүрдің ғой осыған дейін жоқ мен қалауымды мүлде көрмейтінмін қызығушылық болды себебі алло айдана саламатсыз ба саламатсызы менің есімім болат, қал жағдайыңызжақы mm, да уақытыңызды алып жатқан жоқпын ба ыңғайлы ма сөйлесуге Mm. Õ, ә, айдана сіз ә, сізге бір ұсынысым бар былай ouais, айтқанда қабылдайсыз ба білмей тұрмын өйткені бізге дәл қазіртұр жақсы жақсы айдана мынандай ұсыныс бар бізге қазақ қыздар керек те сіз бишісіз ғой иә қателеспесем бізге сіздің телефоныңызда диана деген құрбыңыз бар ғой биші биші менің досым әріптесім мен де бишімін өзім түнгі клубта жұмыс істеймін бірақ Ө, айдана мынандай ұсыныс түнгі клубта біз былай айтқан кезде топты құрдық бірақ маған сенімді адам керек те ол жерде сіз түнгі клубта кәдімгі стриптиздер билейтін стриптиз билейтін қыздар болады ғой сол қыздарды былай айтқан кезде солардың бір жетекшісі ретінде сыртынан бақылап жүретін бір басшысы ретінде сізді қызметке қойсақ деп ойлап отырмын егер келісетін болсаңыз сіз бұл жерде бірден айтайын тек қана сырттай бақылап жүресіз кім келді кім қай уақытта келді кім кетті дегенде осы тақырыптың төңірегінде қызық па ондай приложение Жоқ, қазір айтыңызшы өтініш мүмкіндік қараңыз сізге қараңыз, сіздің қалаған сіздің қалыған дайынбыз ол дайымыз, жүз төмен болма төрт жүз мыңнан ары, ну жарайды бес жүз мың деікші осының төңірегінде ғана болады енді одан артық деп айта алмаймыз менің ойымша ол ааемес шығар қалай ойлайсыз айданаен ққтыртұрған қа ін түсінбедім кшіріңізі естілмей қалды қалаили қазір тәне, шын, ә, ә, қарандыз, мен сізге бір бес минуттан кейін ш айдана қараңыз мен уақытым да жоқ шыны керек қазір сізден кейін де менде төрт бес адам бар хабарласам да кез келген мен келісе беремін бес жүз мың теңге деген ол бірдене айтайын ол аз ақша емес шыны керек қазіргі біздің енді орташа былай ақша ретінде есептейтін болсақ Со бұ... сол үшін ода сол адамдарға хабарласа беріңіз а че не болдыыы айдана жоқ сіздің көңіліңізге қаяу түсіріп қойған жоқпын ба соны айтыңызшы бірінші әлде түнгі клуб дегенсі қашып тұрсыз ба түнгі клуб дегенге қашып тұрсыз ғой иә иә шынында солай ма сіз енді ұл жерде билемейсіз ғой айдана сырттай жаңағы әйнек болады сырттай ғана бақылайсыз сізге арнайы кабинет береміз сіз одан шықпайсыз да былай айтқан кезде ол әлде кішкене ішкі рухани неңізге келмеймі ме форматыңызға Ү? мысалы менің ойымша мен егер биші болса мен келісетін едім шын айтайын айдана бес жүз мың теңге сіз қаншадасыз қазір қай ж біре жұмыс істейсіз ба ыы қазір иә yeah. қай жерде деп сұрамай ақ қояйын иә мхм mm -hmm. бишісіз ғой яғни иә yeah. айдана былай істейікші бес жүз мың теңге сіздің қолыңызға табыстаймын бұйырса бірден бүгін бүгін кешке егер мүмкіндік болса клубқа келіңіз кешке жағын отырып сөйлесейік қаласаңыз мүмкін бес жүз мыңнан кішкене көтеруіміз мүмкін бірақ одан ар қарай аспайды бірден айтайын ары кетсе, бір елу мыңеқдк о соарғаайахабарымжоқ мен наоницамын ну народница болсаңыз сіз деген ол жерде билерін қадағаламайсыз ғой бұл жерде жаңа келулері бар кетулері бар кім мысалы бізде үш топ қой үш топты үш, үш, үш жаңа бір күнге ыыы ә, жоспарлау керек бүгін он қыз келеді анау карина марина деген сияқты солар біріктіріп хабарласып былай айтқан кезде ә, бір администратордың қызметін атқарасыз ғой бірақ жұмыс оңай деп айтпаймын бірден ыыы ә, жүгіресіз бірақ енді бес жүз мың теңге соған татиды деп ойлаймын келістік қой Қазір қазір Еге сіз мен сізге қазір бесхблсын неге бес сіз біреумен ақылдасайын деп отырсыз ба ешкіммен ақылдаспаймын текесд дианаға хабарласамын дейсіз ғой жақсы сіз дианаға хабарласайын деп отырсыз ба иә бірден сөйлесе беріңіз онда диана менің қасымда отыр айдан бұл қалаулы әңгіме бағдарламасы ретро фм радиосы жаным сол үшін кешірші мені мені кешірші деп қалайс сен алдандың сен алдандың әлде алданған жоқсың ба радиода жаңа болғанмды білдім мен жоқ сонда сен қазір дианаға хабарласып не дейін деп едің енді соны айтамын ғой дианаға хабарласпаймын ғойбіліп тұрмнғокөрдім ғой мен а сөйттіңіз ба жарайды енді онда қызық мес болып бірақ бәрібі бес жүз бес теңге келмейтін едіңіз ғой айтыңызшы ә қазақ қыздар бәрі ндй жерге бармайды ғой сіз іштей жай ғана кішкене ойнап тұрдыңыз иә эфирде иә айдана сізге табыс тілеймін тұрмыс құрмасаңыз жарыңызды тауып керемет бір ертегідей ғұмыр кешіңіз ма рахмет сау болыңыз сау болайық біліп отыр екен ғой бәрін біліп отыр екен енді былай істейміз енді келесі алдау операциясы міндетті түрде ә, көрермендермен болады сол себепті кімді алдаймыз ол қай жерде жұмыс істейді жалпы ақпарат менен беретін болсаңыз біз міндетті түрде сіздің досыңызға болмаса ә, сіз нұсқаған адамға хабарласамыз және уақытымен көреміз иәиә жалғастырайық алыстамаңыз қойды болмай қалды болмай қалдысоболмайқлды біліп қойды көріп отыр екен ғой жаңа қарашы бір әңгіме болды ғой арамызда мысалы мен қырсықпын мен деген мінезім мындай дедің ғой иә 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 менің ойымша қыздардың бәрі сондай жалпы көпшілігі мхм иә тек қана сен емессің иә бәке сізге айтып отырмын иә құлағыңызға алтын сырға деймін де ана қырсықтық бір қыңырлық деген мінездер бар ғой иә yeah. ол кез келген кез келген әйел адамда болады ол <qull> uh, идеальный адамда жоқ менің ойымша енді менің ойымша емес менің білуімшед негізі менің ойымша қыз қырсық болмау керек ыы иә и ал қырсық болса да ол қырсықтықты бас қызатын бір яғни бір адам болады кез келген өзі біреуді жақсы көріп қалса ондай қырсықтығын көрсетпейді деп ойлаймын мен жоқ дұрыс қой басында көрсетпейді ғой енді ол однозначно однозначноағйеейін кейін шықса да ол еркек бас алса ы оны жоқ ол уақытша ғана бірде айайын ол уақытша ол уақытша енді біліп тұрса ыша екен конечно уақытша ол ол қырсықтанған кезде яғни оған бір внимание жетіспей жатыр и кілтін іздеу керек те кілтін іздеу керек так не болып қалды маған а бүгін не болып қалды бүгін онда гүл апарып бере салаймын бомаа тағы енді қыздардың бәрі внимаиені жақсы көреді ғой былай айтқанда внимание дейді ғой иә бірақ мысалға айтайыншы онда м маған мен жүрген жігітім мысалға ә, маған көңіл аударуы қалай айтсам басында жақсы болатын одан кейін уже уже вниманиеға үйреніп қалғаннан кейін қыз бала уже ары қарай да соны қалайды негізінде бірақжоқ былай айтса ғой енді басында жасасын оның бәрін бірақ вниманиесын mm -hmm. қалдырмау керек та анда санда болса да хотя бы жаным күнім деп еркелетудің өзі, өзі бізге кәдімгідей жібейміз біз негізі сөзбен иә иә yeah, сөздің сөз, өзіне жібейміз негізі mm -hmm. yeah. ал кей жігіттер ә, болады что вниманиесы жоқ енді кейбір қыздарға сөз yeah. сөз деген аз болады олар yeah, кәдімгідей ә, сұрайтын болады mm -hmm. ә, неге менің құрбыларым неге сен маған ондай бермейсің мүмкін ол жігіттің жағдайы ондайға жетпей жатқан шығар бірақ бір біріңді жақсы көресіңдер деген сияқты сондай бір проблемалар туындайды жоқ проблема туындайды рба қыздың қырсықтығы просто ыыы например айфон жаңадан шыққан айфон ол не керек ол қырсықтық емес ол ақымақтық скорее всего иә наверно и а қырсық ол менің ойымша кез келген қыз баласында қырсықтық. Қырсықтық. қырсықтық бар бірақ енді өзінің ерін сыйлайтын өзінің ерінің жаңағы алып келген ризығын сыйлайтын адам менің ойымша енді мен білмеймін енді менің ойымша внимание бәрібір керек қой енді Ө, жүрген жігіттеріміз мысалға алып береді көп нәрсені алып береді расымен yeah. де гүлі болундеп айтпасай жігітім енді бұрынғы жүрген жігітім дейінші <laughs> <laughs> сағат он жеті алыстамаймыз. Мен қалай айтсам болады енді uh -huh. мен, ә, жақсы көрсе егерде де қызда ол нәрсе жоқ болса жігіт көңіл аудару керек болса оның жоқ нәрсесін бар қылуға тырысу керек негізінде жоқ нәрсесін бар қылып алып беруге тырысу керек ол ақымақтыққа ешқашан жатпайды оны қыз сұрап алмайды біріншіден оны жігіт өзі алып келеді ал жігіт өзі алып келсе сонда қыз неге ақымақ жоқ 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 талап етсе дейді талап етсеталап анау ә жүр ол енді ол жағынан иә де расымен де саған керек болып жігітнеаь иә намекать етсе онда болады ол расымен де намекать ету керек қой менде мынандайым жоқ еді либо экраны сынып қалды дейікші мысалы сотканың экраны сынып қалды не істейміз деген сияқты уже басқа телефон деген ж басқаосыламын енді сенің жігітіңнің жағдайы жетіп тұрса иә мысалы иә жаңадан өзі айфон ұстап жүр бәрі бар енді ойлайсың ғой неге маған да көңіл бөлмейді деген сияқты тоже yeah. енді қыз аымақ енді қыз ақымақ емес қой жігіттің жағдайына қарайды расымен де жағдайына mm -hmm. қараймыз сразу айтаынорп қорыпа жоқ жағдайына қараймыз себебі жағдайы жоқ болса оны не үшін айтамыз біз оған mm -hmm. ол барын алып келіп беруге тырысады жігіт егер де внимание керек болса барын алып келуге тырысады мхмбір mm -hmm. yeah. yeah. енді тал гүл болса да ұрсдұрыс енді отбасының әдемі бір ә, бір бағытта жылжуы ол ер мен әйелге тікелей байланысты ғой енді қалай айналып келген кезде бір бірлеріңді тоқтату біреуің көтеріліп баражатқанда біреуің тоқтай салу мен жеңу деген и мен қазір ыыы ә, мына психология деген бағыт маған қызық та сол жерде менің ойымша осы отбасылық психологияны оқу керек сияқты иә отбасылық, отбасылық психология психологияна... ең дұрыс сияқты соны менің ойымша өйткені психологияны былай да білуге болады негізінде өзінің отбасынан қарауға болады ыыы үй ішінің жағдайына қарауыңға болады әкең Жу... шешеңе қалай внимание аударып жатыр мысалы оның өзі психолог жатады біз оны содан қарап уже ұжа... ол қалай сонда қалай айтса қалай жеткізсем болады сізге ыыы ә, енді отбасыда болған жағдайда біз көріп өсеміз ғой көп нәрсені ыі ә, ер адам әйел адамға қалай сөйлеу керектігін қалай көңіл аудару керектігін бәрін біліп отырамыз а кейін егер де соны кстати тоқтаңдаршы кешірім өтемін жаңағы алдау операциясы бірден бірден қосамыз ғой бұйырса мм бірден қосамыз кімді алдаймыз жаңа диана сен сөйлесесің ба қайсы кімдікі сенікі ғой диана а иә мені телефон нөмірін бер ол кім нкр деген қыз күштіеп сөйлеі жарай ма ау күштілеп сөйлесін иә иә енді өзімнің интонациямен сөйлеймін примерно мхм жіберіп қойдыңыз ба маған жібере саашы болмаса иә иә енді қазір ол көріп отыр ма көріп отырқан жоқ па енді ол жақтарын білмейміз бірақ сонда да тырысып көрейік себебі көп эфирге шығамыз деп уже айтып қойдық қой көбісіне ә, мен жағынан көбісі біледі да енді үйдегі қыздар болғаннан кейін тем более бірақ тырысамын барынша енді көрмей көріп жатқан жоқ деп ойлайм қымбатты ә, көрермен ы ә, кім диананың досы егер көріп отырған болсаңыз өтірік білмегендей бола алсаңыз торт әкеліп береді кт хабарласайын ба хабарасқансз маған телефон бере қой хорошо қазір енді ә, тақырыбымыз да отбасын құру кезінде медициналық ә, тексеруден ө... ә, тексер алдынала өту керек пе дұрыс па деген тақырып бойынша қымбатты YouTube каналында көрермендер осы ә, тақырып бойынша біз қазір екінші сағатымыз соған арнаймыз ә, қазір сіздер енді отбасылық жаңадан құрамын деп ниет білдіріп жатырсыңдар менің ойымша сендерге бұл жақсы бір тақырып болады деп ойлаймын иә ары қарай дамыту керек сияқә ойларыңды қоса отырыңдар мхм мына несі пароль бар ма алты ноль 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 ойбай мынау бірнәрсе болып кетті сәлем сәлем баршаңызға қалаулы әңгіме тікелей эфирде өзінің жұмысын жалғастырады ә, бірінші сағатымыздағы тақырып ол болашақ болашақ жарыңды махаббатыңды түнгі клубтан іздестіріп кездестіруге бола ма деген тақырып болған енді бұл тақырыпты жаптық енді ол уақыттың еншісінде ә, қала береді екінші сағаттың ә, ә, тақырыбы отбасын құру кезінде медициналық тексеруден алдын ала өткен дұрыс па деген мінекей осындай заманауи сұрақ деп айтайықшы өйткені бұрындары ондай болған жоқ қой шыны керек мойындау керек иә yeah. иә иә ондай ата бабамызды тексеру oh, yeah. қайдантоғыз yeah. оннан он бірденұрушы едік енді <laughs> расменде <laughs> шынымен yeah. де ол бізге болашаққа керек нәрсе расымен де егер де болашақ жарыңмен бірге барып тексерілген ол дұрыс деп ойлаймын негізінде mm -hmm. бірақ енді біз әлі жаспыз ғой біз ондайды көрмегенбіз білмейміз де да, негізіне бірақ ііі ә, алдыға қойған егер де болашақта болып болашақ, жатса онда алдыға қойған дұрыс деп ойлаймын бірақ білесіңдер ме біздің ата бабаларымыз оны бір медициналық тұрғыдан айтып бүйтіп докторға доктырға бармаса да бізде жеті атаңнан ары қарай жаңағы қыз алыспау деген дүниенің yeah. өзі менің ойымша осы бір тазалықты меңзейді да арғы тегін осымен ғана ұсталынып жүре берсе негізі болады негізі болады иә мүмкін жиырма бірінші ғасырда мүмкін тенденциялар өзгерген шығар қайдан білесіңдер қазір мысалы шынында да бұрынғымен салыстырған кезде әлде қайда бір түрлі түрлі бір аурулар бар түрлі жағдайлар көп қой ә. бұрынғымен салыстыруға келмейді не үшін қазір мысалы бір отбасында он бала жоқ неге он екі бала жоқ иә әлде ә. қорқақпыз ба біз негізінде бұрынғы замандарда расымен де он баладан он екі баладан мысалы өзіміздің ата әжелеріміздің өздері он екі жиырма баладан да да тапқан да қазіргі қазіргі заманда үш төрт баладан артық негізінде болмайды иә негізінде ол енді уақытымен сондай вообще ыыы в будущем десе кажется екі бала ғана болады бір ғана бала болады менің ойымша сөйтіп сөйтіп бұрын енді он екі сосын сегіз сосын төрт мхм а бірақ неге ондай екенін яғни сендердің ойларыңша үйленбей тұрып бірінші қалай да жаңа тексерістен өту керек иә тексерістен өту керек бірақ бір біріне сенімді болу керек сеніммен қарау керек бір біріне қалай ол сеніммен қарау мен көзіне қарап оны біле алмайсың ғой ішінде жоқ көзіне қарағанда көзіне қарап әрине ешкім біле алмайды бірақ ортада сенімділік болу керек қой мхм сенімділік болып содан кейін барып қарауға болады жоқ енді сенімділік барып өзің анализ алып тексермейсің ғой дұрыс па алдын ала медициналық тексеру деген ол былай қыздар жігіттер мәселенке жоспарлайсыңдар болашақ баламыз болады дегендей барасыңдар алдын ала жаңағы анау мынау тапсырасыңдар екеуіңнің жаңағы плюс минустарыңді тексересіңдер мүмкін екеуіңде бір бірлеріңе кері шығар мбілмй сол үшін мінекей осы тақырып керек болады деп ойлаймын менің ойымша сол үшін менің ойымша медицинаға так жоқ наоборот қаралмау керек еті ам шешіп қойған ол нәрсені сөйтіп махаббатыңды кездестіресің соған ғашық боласың болашақ құрасың бірақ енді болашақта бәрібір де отбасы құрған өзінде бәрі бәрібір қаралады ғой дұрыс па иә отбасын құрмай тұрып деген әңгіме көріндір ма құрмай тұрып деген білмеймін құру кезінде менің ойымша бұл дұрыс деп ойлаймын өйткені қалайда дегенмен де жаңағы алдын алу деп айтуға болатын шығар иә алдын алу деген сияқты yeah. енді сегіз жеті жүз жеті екі бес жүз бір жүз нөміріміз алдау операциясы алдағы уақытта тағы да жалғасын табатын болады міндетті түрде және бүгінгі тақырыпқа байланысты ойларыңыз болса осы ватсапқа жолдаңыздар міндетті түрде оқимыз көреміз дегендей ә, және осы тақырыпты сәлден кейін жалғастырамыз mm -hmm бұрындары енді расымен де ата аталарым ата әжелеріміз енді жеті атадан аспай аспаса уже ала береді деген де солай еді ғой иә жетімедицина жоқ мысалыоқдеуге керек келмейді да өйткені ыыы дала медицинасы қазақтың дәстүрлі медицинасы деген бар енді анау айтқандай бұрынғыда бір бес жүздің бес жүз көлемі шығар енді ары кетсеші бірақ дәстүрлі енді болды ғой енді енді бұрынғы заманда расымен білмейміз ғой енді өзіміз де жаспыз әлі даже үйле тұрмысқа шығып та көрмегенбіз біз білмейміз ол жақтарын бірақ нақты білуге тырысу керек негізінде шынымен де бізге керек нәрсе қозғалып отыр шыныменде менің ойымша ол проблема ыыы болса сол кезде ғана барып тексерілу керек деймін проблема дб егерпроблема ешқандай болмасазаче аз білсең көп ұйықтайсың деген әңгіме өзіңің басыңа иә жоқ менің ойымша бұл бір жа жауапкершіліксіздік деп ойлаймын өйткені ата ана ол былай айтқанда отбасы ол бір болашақ бір баланың ата анасы ғой иә сен оның денсаулығыңа да жауаптысың какой то бір бактерия бойда жүрген сол сенің балаңа ертең зиян беру мүмкін дұрыс па мен мысалы екінші кішкентайымды жоспарлаған кезде оны кәдімгідей жүйелі түрде жоспарлы түрде дүниеге келді енді біріншісі деп жүріп келді да? сендер айтпақшы мұндай тақырып қозғалмағаннан кейін бұл тақырыпты білмегеннен кейін бізге бәрі болды да вперед тек қана бала болу керек болды бізде негізінде егер де бұл тақырып қозғамағанда негізі шынымен де ойланбаста едік нол бас ну өзіміздің басымызға келуші еді ғой по любому иә келуші еді ғой иә ертең үйленейін депватсам по любому уже ойланады ғой иә yeah, мысалы үйленемін десе емес дәулет мысалы сен үйленетін жасқа келдің дұрыс па yeah, неге оғаннан... отырсың мысалы басты миссияң не сенің ә, миссияң танылу жаңағы yeah. көпшілікке болмаса yeah. сен кәдімгідей шынында отбасын құруға келдің yeah. дұрыс па mm -hmm. ә, яғни ә, сен әзірден бастап атана болуға дайын болу керексің бұл бірінші yeah. ә, яғни ата ана болу үшін оның негізгі шарттар жаңағы біздің тақырып қой енді тақырып бойынша яғни сен алдын ала дайындық медициналық тұрғыдан характер анау мынау жарайды ол уақытымен келісетін дүние де о бәрібір қыз саған өзінің қырын көрсетпейді ол қанша да күшті болып жүреді бүйтіп та мысалы л кейін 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 уже шығады ғой енді сол кезде сенің еркектік еркектік мінезің соның бәрін тоқтатады да былай айтқан кезде не әйелінің сөзін тыңдап кетесің мен де негізі құптаймын негізіне шынымен де егер де шаг жасайтын болсаң ыыы өзіңіз айтып отырсыз ғой енді медицинаға жүгіну керек деген сияқты расымен де ойлана келе негізінде болады қаралу керек деген ойдамын мхм біреулер енді басқаша ойлайды біреулер басқаша мен мысалға жаңа дәулет сияқты ойлайтынмын негізі неге сенбейтінін сенімділік болса болды емес па деген сияқтышы бірақ ыыы миус минус емес негізі медицинаға қаралубүтіп қаралмай жүре берсе болады как айтады ғой перед зачатием мхм надо обязательносондай кезде с меің әке ау сен білмейсің о ғойза ой деп қалуы мүмкін болды да ой ой дейсің болды прости дейсің ладно жігіттер ғой ғойлноқыздар көтереді енді мынандай сұрақ ыы дианаға да дәулетке де тиесілі алда жалда алла сақтасын енді деген сұрақ ретінде ғана қабылдаңдар ыыы алда жалда бір сондай бір келеңсіз жағдайлар болып қалсашы бір ауру табылса біреуіңнен әлде біріңнен сіз тастап кетесіз бе әлде бұл жағдайды бірге жеуге тырысатын ба едіңіздер мен бірге жеуге тырысатын едім деп ойлайсыз ба иә себебі минус кімнен кеткенін білмейміз ғой сол себепті бірге сенші дәулет қалай ойлайсың мен де тастамаймын егер менің ыыы жақсы көрсем деген сияқты жақсы де емес қой мәселе адамгершілік деп жоқ адамгершілік бар олды әрине бірақ адам уже жасаған иә қандай проблема болса да қазір шынында да енді жаңа заманауи жастардың түсінігі де ойы да бөлек қой қазір деген бұрынғылар мысалы ата әжелеріміз ыыы мүмкіндігінше енді өзінің жан жарымен болған иә соңына дейін иә қазіргі жастар меніңше өзінше бір бір бөлек та осының бір кілті мынандай сияқты баяғыда мысалы ата әжелеріміз бір затты қолданатын болса оны мысалы біз ініміздікін ағамыздікін біз киетінбіз сөйтіп сөйтіп жаңағы тоғзғанша ұстайтынбыз да yeah. қазір мысалы ә, қазіргі балалар бөлек та қазіргі мысалы бересің бір зат ұстайды біраз уақыт бірақ оған ол басқа жаңа дүние алып келу керек та анадай мынандайм сол yeah. нәрсеге жеңіл үйреніп алатын сияқты менің ойымша жеңіл үйреніп алатын сияқты болашақ жастаршы біздің балаларымыз енді ә, мен не айтқым келіп отыр бол мен ойым бұзылып кетті негізі қоямын деген сұрағым айдала кетіп қалды енді қараңдаршы сондай жеңіл нәрсеге үйленген ііі ә, бала болашақта өстіп өзінің басына қиындық туында, туындап қалса тағы сондай жағдай болса мен ойымша қалдырып кететін сияқты иышыиыи қиыншылық қиыншылық қиыншылық. қиыншылықсыз өскен бала негізінде иә тастап кетуі мүмкін ол барлығы емес енді мүмкін ыыы бірақ қиыншылық көрген адам ол ешқашан тастамайды жаңа айтып отырсыз ғой біз мысалға қиыншылық көрген адамдармыз жүрген кезде де қиыншылықты бірге көреді ғой адамдар иә ол кезде уже тастамауға тырысасың ғой бірақ жа операциясына дайындалып алайықшы қазір бір минут кешірім береін иә неңді ұмытып қалдым мен тағы екеуің күшті жарасасыңдар деп аы айтып жатыр екеуіңе тұрмыс құру үйлену керек дейді не істейсіңдер енді жоқ біз оны ақылдасып алғанбыз не болса да қалай болса да жай дос болып қаламыз көбісі айтатыны былай ғой ыы ә, енді бірінші үміткер болып дәулетке келгеннен кейін уже ә, сондай көбінесе сондай келеді мысалы сурет салған өзінде де ыыы жұп жұп болсаңдар әдемі жарасасыңдар деп енді ол сырт келбет қана ғой ішкі ә, дүниемен уже екі бөлек адамбыз ғой яғни yani, осы уақыт аралығында араласқан кезде былай айтқанда ішкі дүнилерің келмейтін сияқты ма біз қалай айтса болады іы жақын араласқан емеспіз ыы прям сырымызбен бөлісіп мынандай болып жатыр деп ондай ешқашан болған емес ыыы бір ай болдым мен қалалымда бір айдың ішінде тек привет пока сәлем сау бол деген сияқты сондай ғана болды дәулеттің тарапынан саған жылылық жоқ қой яғни иә иә әңгімені ашып тастағасың байтдина сенің көңіліңе келді ғой бұл жерде жоқ енді былай ғой енді ұнатып келгеннен кейін басында енді ұнатып келесің ғой ііі ойда боласың енді нормально сөйлесетін шығармыз деген сияқты бірақ жылу бір жақтан ғана келе берсе ол ешқашан бірге жылжымайды тек бір жақтан ғана келсе егер жақтан келсе онда жылжитын а біз, сөл, біз келдім уже қатысушы болдым қатысшы болған кезде менде ашулық болды ызалық болды басында амандаспайтынмын расын айтқанда иә екеуміз бір бірімізге ообще бүйтіп при этом дәл солай қалаулы әңгіме дәл осы минуттарда бізде ә, дәулет және диана арнайы уақытын бөліп келді ә, қазір алдау операциясы айтып өткеніміздей ал енді тақырыбымызды да естеріңізге салып өтейін отбасын құру кезінде медициналық тексеруден алдын ала өту керек пе мінекей осы тақырып бойынша ойларыңыз болса ватсапқа жолдайсыздар ә, кімге хабарласамыз ә, так үйдегі қыздарға хабарласайық ә. сен не деп алдайын деп тұрсың енді не деп алдағанда бізде былай үй мәселесімен ғой квартира жайлы мхм ә, біз 15 бесінде кетуіміз керек бірақ соған байланысты біз ертерек жиналуымыз керек қазір хабарласып а соған байланысты кішкене ойың жинақы ғой иә біз енді ниет етеміз ә, сіздің құрбыңыз бізді тыңдап отырған жоқ алло алло не істепватрсыңдар кім бар үйде айдана екеуім ағай хабарласты ма бағана айтып едім ғой сендерге хабарласты ма деп жоқ хабарласқан жоқ па жоқ маған короче звондап жатыр да маған инасаны берген ба номерін білмеймін хабарласып жатыр қайта қайта жаңағы ана проблема не болып жатыр деп дайындадыңдар Ау? енді білесіңдер ғой уже он бесі кетуіміз керек сендер кішкене ойлансаңдаршы құдайым ау шырылдап жатыр қой мына жақта маған збанд? маған звандап жатыр қайта қайта не айтамын мен мына жақта еще отырмын қайта қайта айдана, да? бар, ғандай, бітау, өтсендер, маған звандап жатыр не істейміз қыздар айдана не істеді мә сендер бар ғой андай бүйтіп отырсыңдар мә білмеймін не істейміз неге біз шырылдай береміз айтшы неге біз шырылдай береміз кішкене жылысыңдаршы мама салды салады бүйтеді сүйтеді десемен звондамайсыңдар ма айтпайсыңдар ма мама осында-осында біз далаға қаламыз ба салыңыздар салатын нәрсені шаршап кеттік қой реально уже шаршап бағана кешелі бері де айтып жатыр. ей неістйсіңдер он бес не істейміз жан жаққа тараймыз ба жоқ па ойландыңдар ма соны Қар? иә саған маған хабарлас қазір барады үйге не істейсіңдер ал шығыңдар деп екеуіңді қуып жіберсең не істейсіңдерғй өзің шешкенде енді ағай алдында не деп айтып кетті екеуіңді көрмейін деді ғой білесіңдер ма әще қуып жібереміз деген есіңде ма так сен айтпасаң да біліп отырмық қой енді біліп отырсаң да енді кішкене ойланбайсыңдар ме маған не үшін звандайды енді сендерге звондамай ма қайдан білемін кетіп қалды деп жүрген шығар кетіпқл кетіп қалды деп жүргеннң өзінде де енді хабарласпайсың ба өздерің айтыңдар ғой кеше звондаймыз ағайға шешеміз бәрін білеміз сосын аға енді он бесі күні біз кетеміз ғой не істейміз ақша он бесі күні салмаса біз не істейміз іңкәр ойлансаңдаршы алматыда туысқанымыз жоқ білесіңдер сендерден басқа адам жоқ білесіңдер мен айдалада қаламын ғой ертең сендер ладно туысқан муысқан кетіп қаласыңдар мен не істеймін біздің баратын жеріміз жоқ бісң ба айамызағайа ағай алдында деген он бесі күні кетіңдер деген білесіңдер ма сендербл бара. мен баратын жерім жоқ нкәржқ енді ойланбайсыңдар ма алдын жатсыңдар уже қанша күн өтті екісі бесі күн ағай келіп кетті ғой салам тұрға, енді үйдегілер саламын тұр ғой күтіп отырмын менее бір киім қалған жоқ звондасаңдаршы енді, енді үйдегілерге қайта қайта звандасаңдаршы айтсаңдаршы далада қаламыз ба деп сендердің кесірілеріңнен тағы да далаға қалғым келмейді мен енді айтып жатырмын ғой мама бүгін ертең түсіп қалу керек ақша сон салы жіберемін қалай болады сразу деп жатыр уф туған шешем енді Әнді, енді ойладар бүгін қаншасы бүгін он бесі біз он төрте кетуіміз керек не квартира дайын емес не басқасы дайын емес Hı? ағай ағай уже бізге киімдерімізді алады да шашып тастайды далаға сол керек па сол керек па енкар енді ішебаты жеріміз ладно хорошо үңкәр сәлем сәлем бұл халаулы әңгіме бағдарламасы ретро фм радиосы мен аудандым деп аталатын <laughs> айдарымызға түсіп қалдыңыз сізмен біліп отыр екен деп ойлап жатырмын ғой сіз шында да <laughs> сөйлесіңіз енді кешірім сұраймын кешірші мені сол <қорғымыз> үшін <laughs> алдау керек болды бір жағынан сендерге кішкене кәдімгідей сеніп қалдым иә қалып, енді ютубты көріп жатқан жоқсыңдар ма сені менсіейді екен ғой қарамайды екен ғой иә инкар ақшаңызды дайындап қойыңыз жарай ма әйтпесе ағай шығарып жібереді жақсы іңкәрй поо сол ғана болып тұр ғой сізді ешкім естіген жоқ іңкәр миллиондаған тыңдарман және ютуб көрермендері ғана тыңдады сізді сол себепті ақшаңызды дайындаңыз мамаларыңызға хабарласыңыз көңіліңізге қайыр түсіп қалған жоқ қой ең бастысы ңкәр іңкәр мәз өзінше ана жақта жақы да, ә! жақсы сау саламатты болыңыз іңкәр шында да бәрі дұрыс болсын үй іші отырған отырғанда шығар мүмкін құрбыңыз ғой сіздің иә жаын не онда ақша жетпей жатыр ма не жоқ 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 әе берейін ме қанша керек жоқ жоқ бізде жоқ ақшаны беріп қойдық қой только он бес күні кетуіміз керек та ол үйден соған айтып жатқанбыз ғой типа тез тез кетейік деп дәулет көрдің ғой диананың мінезі бар екенін кішкене қыздар оталған кезде примерно қандай болатынын дайындала бер осындай неге кез келген диананың ғана емес жалпы кез келген қыз баласының мінезі осындай болады и сондай ма дедім ғой жалғастырамыз бұл қалаулы әңгіме сәлден кейін тақырыбымыз ораламыз бірге болыңыздарід кешіріңдерші менішок болып қалды бізде қандай ғой үйде қыздар үндемей жүре береді біздің қыздар шы мен ғой ана а деп сразу жеаййли айқайлап береді в общем комнаның нессің ғой сен андай көшбасшысың ғой жоқ көшбасшы емес бәріміз бірдейміз только үйді жинамайсыңдар ма ыдыс аяқты жумайсыңдар ма ештеңе істемейсің дейсің ғой жоқ жоқ істеймін неге мен істейтін болсам мен айтқызбай істей беремін да иә айтқызбай істеуге тырысамын бәрін бірақ ол оларға енді бәріміз бірге болғаннан кейін кішкене айтасың ғой енді так бүгінгі тақырыпқа ораламыз ы сол оралайық қазір бізде ютуб каналда арнайы ойын бар мен енді бүгін осы қалаулы әңгіме бағдарламасын бірінші рет жүргізіп отырғаннан кейін мен ол ойын туралы кереметтей хабарым жоқ бірақ дегенмен де сендер көріп біліп жүрсіңдер солай ғой а дәулет сен көрдің ғойі ойынның аты не деп аталады білесіңдер ман правда действие деп аталатын ойын яғни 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 бір бірлеріңе тапсырма бересіңдер солай болу керек бір бірлеріңе тапсырма бересіңдер сол тапсырманы ә, бұлжытпай келесі жаңағы дәулет сізге ә, тапсырма берсе сіз орындайсыз сіз, ә, сіз ә, дәулетке тапсырма берсеңіз дәулет орындайды бірақ ол міндетті түрде орындалуға тиісті өйткені ютуб көрермендер бәрін тамашалап отыр иә сонымен қызықты болу керек әдеттегідей емес шпагашпагатқа отырасың ба иә иә екеуміз де отырамыз да иә а ну да бірақ кішкене ыңғайсыз киініп килген шығарсыңдар жоқ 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 джин бәі бар шпагат енді давай дәулет сен отырасың ғой деймін жоқ болмаса ана бишілеп бүйтіп аяғынды көтере аласың ба на бүйтіп ә көтере аласың ба йтп жоқ оны көтеруге қазір киім келмейді шпагатқа отырса болады сен былай көтердің де былай отырдың да бәрі емес па шпагат жоқ мына жерге ыңғайсыз қой енді как то жаныңмен тұр болмаса былай қысқасы жоқ мен тапсырманы мен бермеймін ғой сен бересің ғойдина сол себепті мен жай ғана предложение мысалы етін айтып отырмын иә бізде мындай ғой правда ол просто шындық айту керек болып қалады иә ал действие кішкене сонымен қызық сияқты действиемен сияқты жоқ сен менен сұрайсың правда ба жоқ былай соны айтып жатырмын ғой де правда болса онда просто айта салады да правда не правда білмейміз ғой ал действие енді кішкене кішкенесе ме і маған сұрақ қойса мен шын айтамын шын айтасыз ба жоқ негізі действие қызық дейіқдейсиес лучше давайе действие болсын иә сонымен кеттік қандай сұрақтар қойса болады бірімізге қарап қандай сұрақ қойса жоқ сен бірінші сұрайсың правда или действиеи дейстие дедк ы дәулет аны көтеріп сөз сал дәулет сені көтеріп алып сөз салсын ойша деп айтайыншы примерно hmm. ойша осылай болып елестетіп көрейік екеуің қосылдыңдар сен сөз салыпватрсың деген сияқты бі сондай бір действие ұйымдастырайық көтересің енді бір фантазияңды қос жақсы ма мхм істей аласың ба мен енді сендер тапсырма ретінде енді өзім тапсырдым енді ойланып тұрсыңдар ғой сіз су іштіңіз бір граммған ауыр иә тағы ішсең тағы ауыр бо сөз сала ма кәдімгідей мүмкін сөз салу керек шығар саған айтып дегендей бірнәрсе бірнәрсе мен сен менің жарым болшы дайындала бер сен менің жарым болшы қымбатты диана анау мынау көтересің ба енді білмеймін өзің фантазияңды қоссаңшыдавай этот сөз салу емес емесбүтіп ұстайсыңұмынау аяғыңды көтер тұсындыруым жоқ әр қайсысы он мың доллар тұрады мына жақта заттарнеі құлақа <казір> <Celsius get trucks> <prohibited> ма <flavors> қалай жоқ андай бар ғой бізде екі жағымен көтеретін ше наобрт денемен и былай бұл қызық емес деп тұр короче не болд ойланып қалдың ғой жоқ сындырсаңдар он ақ мың доллар тұрады негізі мынау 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 он мың доллар тұрады мысалы мынау мынау кішкене арзандау сол үшін мына өзің айттың ғой енді істейік енді өзің айттың ғой ыыы қандай дедің былай ұстау керек дедің жоқ көргенмін негізі қалай істеуші еді оны сен өзің білмейсің снкөркөркөр көр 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 осыны істедік өтірік битте салдыңдар ғой сендер бірлеріңің көзін ну ладно қанағатсыз ғой иә диана қанағато енді қара бұл енді алма кезек қой енді Диана, дианаі дианадәулет енді мен задание беремін ба қандай так осы жерде торт пісір десең ба мә жоқ ол енді так магазинге барып келугеақ бағдарлама өтіп кеткен деймін ба жиырма бес рет отжимание аласың приседаниені ойланыңыз жарайды он рет да давай максимально рекорд қой новый женский рекорд а мынандай болады қабыл алу диана қазір отжиманиядан рекорд жаңартады сосын басқа басқа қатысушылар да келеді ғой соларға да істетесің ол осы, осы, осы дәстүр рекорд... сақталып қалсын иә иә yeah, давайте сөйтейік иә қыздардан бірақ ұлдардан емес қыздардан иә мен yeah. деген yeah. давай так кей. что максимально жаса <сос> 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 бірақ енді сыйлық сыйлық белілеу керек сияқт менің ойымша оны жайғана жаса бермей ладно сыйлық пото белгілейміз кеттік бір стакан су әкеліп беремін қазір екі үш төрт бес алты жеті сегіз қалай тоғыз он давай он бір он қоясың жүз доллар беремін деді ғой он үш дәулет он төрт списокте тұрасың бір зарина деген бір қыз бар еді ғой ор, ұрыса ор, беретін альмира альмира ма замира ма жиырма ойбай жиырма жиырма давай жиырма жиырма давайрмажиырма біржиырма екіа жиырма үш жиырма төрт жиырма бес жиырма алты жиырма жеті сегіз жиырмат отыз бір жасап 31... отыз отыз 30, 30. 34... бір отыз екі отыз төрт отыз төрт отыз бес отыз алты ақыры қырыққа келді ғой енді қырық бір молодец қошемет болсын біздің жаңа рекорд қымбатты ютуб көрермендер қанша қырық болды ма қырық болды иә yeah. так керемет қазір шпагатты жасайық міндетті түрде жарай ма қазір бір эфирге шығып не болды разогрев жасап алайық дегенім ғой енді қызықтың барлығы ютуб желісінде отырған да болса керек Біз осында жаңа рекорд орнатты диана ендігі келесі біздің қатысушылар қыз қатысушылар деп айтайық оларға тапсырма беріледі жаңағы отжимание дейді ғой жерден диана бізде қырық қанша қырық қырық алты дей салайықшы қырық алты болсын қырық алты рет отжимание жасады яғни әзірше абсолютті чемпион ретінде өзіңді таңдадық бірақ алдағы уақытта осы рекорд бұзылады деген ниеттеміз иә иә сол себепті дайынд келесі қатысушылар міндетті түрде дайындалып кәдімгідей күшті болып келіңіздер әсіресе қыздар әсіресе қыздар, қыздар. <laughs> <laughs> жігіттерге де бір тапсырма ойластырамыз ештеңе жоқ и бәрі шпагатқа отырып шықсындей сен ғана емес yeah. сонымен бүгінгі тақырыбымыз отбасы құру кезінде медициналық тексеруден алдын ала өту дұрыс па деген тақырыпты біз бүгін тілге тиек етіп отырмыз Ө, енді әзірше менжұай ә, екі жас әлі бір отбасын құрмағаннан кейін ол тақырыпта кереметтей бір нәрсе айтады деп ойламаймын бірақ айтуға тиіссіңдер неге білесіңдер ма өйткені Қыртым, сендер болашақ ә, шаңырақтың түтінін түтететін көштің басын сүйрейтін бір жауапты адамдарсыңдар дұрыс па осы тақырыпты алдын ала ойланыңдар жарай ма тырысамыз біріші жақсы енді ватсапқа бір көз жігіртейік сәлден кейін бізде тағы да бір алдау операциясы болады міндетті түрде сол алдау операциясының аясында біз ә, көрермендерді тағы да бір тығырыққа тірейтін шығармыз енді бүгін екі бірдей ә, үш рет болды иә алдау операциясы бірінші рет менің ойымша дұрыс болды қысқасы бәрі де дұрыс болды Әдем болған сияқты қазір бір минут аха ә, сонымен қатар ә, біздің қатысушыларымызға сұрақ қоямын деген ниеттеріңіз болса бізге тікелей эфирге қоңырау шалуларыңызға болады тікелей эфирдегі байланыс нөміріміз екі бес жүз бір жүз алматыдан сөйлеп отырмыз алматының коды сегіз жеті жүз жиырма жеті тағы да тыңдармандарға былай көз болсақ былай дейді көпшілігі ыыы екеуің де өте әдемі жұп менің ойымша ішкі дүниелері бір бірлерімен тоғысып тұрған сияқты жақсы балалар тарайды екеуі де әдемі әдеміліктен әдемілік туу заңдылық дейді шолпан есімді тыңдарман осылайша және сізге ғашық екенін жеткізеді ұстасы дәулет рахмет рахмет дұрыс айтасыз ғабит қазір неше түрлі аурулар бар медициналық тексеруден толықтай өту дұрыс дейді ол ол дұрыс деген екен Mm -hmm. бірақ жігіттер екі қатысушы бірнәрсеге күмәнданып отырған сияқты дейді неменеге күмәнданып отыр mm -hmm. жоқ білмеймін просто екеуміздің тарапымыз екі жақтан шығып тұрға сын тұрған шығармыз енді ек, қалай ол екі тараптан деген қалай ол екі тарап ә, бірінші тарап бұл жігітте қаралмау менде енді ойымды өзгертіп қаралу дегенге екі тараптан шығып тұр содан кейін бір бірімізге қарап тұрғанбыз яғни дәулет о сенің ойыңша ол қараудың қажеті жоқ өйткені ол сенің жақсы көріп отырған махаббатыңнан ол дүние алыстатып жібереді деп ойлайсың ғой солай ма біліп қойсаң мысалы нуе ол проблема туындаса ғана барып қаралса негізі дұрыс болады деп ойлаймын яғни сен алдын ала бір қандай да бір ақау шығатын болса сенің болашақ жарыңнан сен былай айтқан кезде тура сол сәтте жаңағы тежегішіңді басып артықа қарай бұрылып кете салайын деп тұрсың ғой енді әңгіменің әң ашығы соған келіп тіреліп тұр ғой енді солай ма енді прям дәл сондай емес мысалы мен өзіме сенімдімін мхм және менің ыыы ә, тоже болашақ жарым өзіне сенімді болады деп Ү жүз менің ойымша дәулет дәулет менің ойымша сен ғашық болып көрмеген сияқтысың өйткені махаббат деген ол білесің ба? Ол, ол жай ғана жай адамды қарапайым адамды ақын етеді қорқақты батыр ететін сондай бір керемет ол күшті ол былай айтқан кезде сенің жаңа, керісінше сондай сәт менің ойымша адамдарды да түсетін сияқты сенің ойың оған келмей ма ғашық болып көрмеген ол бәсе ал мен ғашық болып көрген ыы бір жарым жыл жүрген жігітімен мысалға да ііі расымен де қаралу керек ойыңыз ой басқаның да ой пікіріне қосыламын себебі расымен де қаралып болашаққа жаңа айтып жатырсыз ғой кетіп қалады деп. депзш да иә кетіп тастаса бірдеңені біліп қойса кетіп қалады деген сияқты ыы наоборот мен жаңа айтқамын ондайды білсе біргекү күреседі деген яғни сенің ойыңда болды бұндай дүние және сен ы кетер болмасаң керісінше иә дәулетке қарағанда сен соңына дейін бірге болып сол ауруды жеңуге тырысасың солай ғой иә әрине менің ойымша дұрыс позитивті дұрыс ой осындай болу керек деп ойлаймын менің жеке ойым мен субъективті пікірім бірақ енді дәулет өзі айтып отыр ғой мен әлі ғашық болып көрген жоқпын деп соған байланысты бір кінә тағуға да болмайтын сияқты дәулетке кейін жүрегіңе бір махаббат деген бір түсініксіз бір нәрсе кіреді ғой сол кезде көзің жарқ етеді да түсінбей қаласың болмаса да бірақ ойлану керек расымен не болды иә енді араларыңда бірнәрс бір нәрсе жарқ етсін содан кейін тағы түсіне жатарсың жалғастырамыз қымбатты достар алыстамаңыздар сәлден кейін бізде заначка деп аталатын ойынымыз болады алдыңғы бағдарламада біз бір дүниені тыққан <с dunno> болатынбыз ол қай жерде жасырулы соны тауып көреміз так ендігі мәселе біз өткенде нені қай жерде жасырдық айтпақшы нені жоқ не не жасырдық айтып қояды екенбіз шығарылымда получается хабарласқан адам мысалы бір затты мысалы не айтайық мысалы сағат деп айтады та сағатты бір жерге тықтым деп айтады да оны көрермендер тыңдап отыру керек мхм келесі эфир болады ғой мхм келесі эфир болады ғой келесі эфир болған кезде ыыы келесі тыңдарман хабарласып өткен бағдарламада жаңағы мысалы сағат қай жерде жасырылды соны айту керек та өткен пятницада мм бір нәрсені бір жерге қойып жергеқойып ктебр оны білмеймін көрмеппін ғой сол көру керек еді көру керек едіннде қымбатты достар шынында да YouTube каналдан алыстамаңыздар өйткені жалпы радионың ішкі дүниесін көрулеріңізге мүмкіндік бар жеке қонақтарымыз қонақтарымыз жүргізушілер деп айтады жүргізушілерге қояр сұрақтарыңыз болса төте осы жерде қоюларыңызға мүмкіндіктеріңіз бар дегендей және жалпы осы ә, тақырыпқа байланысты ойларыңыз болса тұшымды ойларыңыз болса енді түсінікті дүне ғой анау мынау емес бір ерекше бір ойларыңыз болса онда сегіз жеті жүз жеті екі бес жүз бір жүз бір ватсап хаттарыңызды жолдаңыздар және хаттарыңызды жолдаңыздар ыыы пікірлеріңізбен бөлісіңіздер ұсыныс қараңызшы бізге ватсапқа жаңа бір қарап өттім ғой шпагатқа байланысты үш хат келді де дәулет отырсыншы көрейінші дейді соған қарағанда сіздің махаббатыңыз ба әлде сізге көз салып жүрген қыздар ма әлде жоқ былай ғой бұл эфирге келген кезде сол шпаа шпагатпен бастаған болатын сол себепті мен де с сен де көргенсің ғой шпагатты ау дедім ғой дәкең мінекей өзінің тағы бір көрмеген адамдарға өз қырыменен көзге түсуге ниетті иә тырт етіп ұят болып қалып жүрмесін қатты дайындалмаса қиын ғой негізінде себепті себтбыла отыру қиын ба дайындалу керек. иә сен де отырайын деп тұрсың ба көрсе енді көресің бе негізі отыра алады ди кәні бірақ байқа енді сен оп оңай отырып жатсың ғой қыздар енді гики болады ғой қымбатты көрермендер көрдіңіздер енді былай істейік енді бұл айдар қаншалықты жаба... жалғасын табатынын білмеймін бірақ жаңағы отжиманияға ә... байланысты эстафета қала берсін тае иә албина мүмкін кейін бір өзгерістер енгізер енді жігіттерге де өз кезегінде бір эстафета қалдыру керек сияқты осы, осы шпагатты қалдырамыз ба не істейміз жоқ шпагат о қиын болады ешкім отыра алмай қалады бырт етіп мына жерде артық жаңағы сымдарыңызды ала келесіздер шалбармен келесіздер қымбатты қатысушылар сонымен көреміз қандай қалдырса болады негізінде бәрі сіздерге неге қатты таңқалады соншама кімге керемет жұп айбай депватыр ғойшын керек болса ғаби бізді бәрімізді бір бірімізбен қоса береді неше миллиондаған адам ертең даже менімен басқа бір адам келіп отырса да мүмкін қосып кетуі мүмкін бее мм жоқ былай да қатысушылардың ішінен именно айтып жатыр да мысалы дәулет сабина деген бір қыз болатын Үхи. ол енді жіп болып шығып кетті ол жұп болып отырғандың өзінде мені сонымен жіп қылып отыратын адамдар сонымен бол сонымен бол деп енді көрермендердің көрмеі қаласы сондай дейсің қаласы сондай ғой и бәрімен қоса береді Келет, үміткер келет жаңадан сонымен де қоса салады жұп болыңдар жұп болыңдар әдемі жарасасыңдар деп ол енді өзін қызығушылық шығар мүмкін сырттай иә ыай балаңң қарны ашыпотырса балаң жесе ләззат алып отырасың сол сияқты өзі үйленбесе де фан сияқты ғой қалаулы әңгіме бағдарламасы тікелей әуе толқынында хабарымыздың аяқталуына бір 15 бес минуттай ғана уақыт қалған екен бүгінгі тақырыбымыз отбасын құру кезінде медициналық тексеруден алдын ала өткен дұрыс па мінекей осы тақырыпта бұл менің ойымша қазіргі заманауи тақырыптардың бірі және менің жеке пікірім міндетті түрде ол медициналық тексеруден алдын ала өту керек өйткені үлкен бір жауапкершілікпен басталатын дүние отбасы деген солай ғой иә Ө, сіздер енді оны уақытымен көре жатарсыздар ол ол ө, қазір бір сәт бізде техникалық ақаулар аха сегіз жеті жеті екі бес жүз бұл біздің ватсап нөміріміз жалпы алдағы уақытта бізде алдау операциясы бар ғой иә тағы біреу білмедім оны жоқ бізде сәлден кейін ыыі тағы бір ойын болады ол ойынға қатысамыз және өткен жолы біз нені қайда жасырдық әлі таба алмай жатырмыз өзіміз бірақ уақытымен есімізге түсетін шығар бізде тұрақты көріп отырған тыңдармандар көрермендер қай жерде ненің жасырылғанын жақсы біледі сол себепті сіздер желіде болыңыздар екі бес жүз бір жүз бір бұл тікелей эфирдегі байланыс нөміріміз алматының коды сегіз жеті жиырма жеті заначка ойынын ойнаймыз сәлден кейін қандай екен ол мен біз көрмедік расымен де ютубтан қарап алайық тбтан қарап алайық көмекшілеріміз айту керек қай жерде не жасырылғанын соны мхмболмаса болмаса тура солай шыға береміз эфирге қалай бар енді көрермендер біледі ғойаа басын изеп отырлі сәлем бере ғой дейді енді ыыы сөйтіп ойларыңды айтап отырыңдар біз қазір ютуб желісінде тікелей эфирдеміз қандай осы тақырыпқа байланысты егер айтарларың болса жалпы қалаым бағдарламасы жайлы айтатын болсақ дегендей жалпы көрермендерге айтайық ыыы сұрақтарыңыз болса ой пікірлеріңіз болса қандай ыыы ұсыныстарыңыз бар қандай мағынада қалай айтса болады ііы ой пікірмен таласуға қандай ойларыңыз бар соны жаза кетсеңіздер комментарияға иә сол арқылы бізде пікірталас қозғайық иә шынында да қандай ойларыңыз бар сол жайлы ортаға салыңыздар біз yeah. міндетті түрде енді мына жақта үш жақты пікір болып отыр ғой бір жағынан ә, дәкең айтады О, ол мінде, міндетті емес жаңағы медициналық тексеруден өту дейді yeah. диана айтады ол міндетті түрде өйткені ол үлкен жауапкершілік дейді ғабит айтады жаңағы профи <laughs> ә, тәжірибелі ата ана ретінде ол міндетті түрде дейді иә өйткені біз біріншісін бірінші мысалы қызды ондай ойда болған жоқ расымен де yeah. әйтеуір келді үйленді сол қызуменен ау деп жүріп бәрі болды да мхм екіншісінде расымен де жинақы түрде ақылменен тоқтап жан қарайсың ғой өйткені әртүрлі отбасы бар дегендей әртүрлі жағдайлар болып жатыр дегендей сол үшін осы маңызды дәке менің ойымша диана ғашық дәулетке сол сұрақты қойшы қазір дейді бұл қалай түсінуге болады сұрақ па әлде бұл сіздің ойыңыз ба түсінбей қалдық қой қымбатты көрермен қоса береді айтып жатыр ғой қоса береді Мен өзімнің үміткерім бар ерасыл атты есімді жігіт аха сол сол жігітпен шығып кеткен енді жұп болған жоқпыз әрине mm. бірақ әлі сөйлесу үстіндеміз сіздер енді кішкене әңгімені кішкене толықтай отырыңыздар қазір бізде заначка деп аталатын ойын мен сол ойынның барысында біраз дайындықтар жасап алайын <сіло> <So, сіло> иәә ерасылмен әңгімені таныстықты та, тоқтатпадыңдар ма сонымен әлі тоқтатпадық жоқ ыіы ә, сөйлесіп жатырмық негізінде бірақ вот эфирде отырған кезде айтып еді ғой кішкене бүйтіп сөз сөйлесе алмаймыз деген сияқты әлі де сондайлар болыватыр кішкене өзгеріс жоқ сол себепті егер де арақатынас тоқтау кезінде мен әлеуметтік желіге оны салатын боламын бізде айтпақшы қазір заначка деген ойын бар ғой сол жерде айтпақшы қымбатты ютуб каналының көрермендері сұлпан компаниясы ұсынып отырған арнайы сертификатты табыстайды екенбіз қанша теңге екенін білмеймін бірақ сертификат әжептәуір мен мейлі ғой он мың теңге берсе де оның өзі қайда жаты үстіне бес мың теңге қосаы бесплатно даже лук сладкий дейді ғой сол себепті заначка ойынына қатысамыз заначкаға мінекей хабарласты тыңдарман алло алло саламатсыз ба қатысыңыз кім ненің қай жерде екенін дейсіз жасырылған зат ол не миксер біліп алғансың ғой сөйтіп миксер екенін миксер қай жерде жасырылған екен жоқ айтсаңызшы маған енді өзіме солай деп ойлайсыз бамжоқ сіз тыңдадыңыз ғой яғни эфирде осы жерде шығар мүмкін жақсы білмеймін ғой көреміз шатасыппасаңыз ренжімеңіз жарай ма ә, кішкене күтуге тура келеді сіз ұялы телефоннан хабарласып тұрсыз ба әлде кәдімгі городскойдан единицаңыз бітіп қалмайды ма тедес ұлпа компания сізге он мың теңге сыйлыққа береді он мың теңге деймін білмеймін енді қысқасы сертификат сізге жарай ма таппай қалсаңыз ренжімейсіз жақсы ғой бірақ уверенно сөйлеп тұр в ну енді мүмкін расымен де сондай шығар енді біз көрмедік енді білмейміз ол жақтарын негізі миксерді жасырған екен қай жерде жасығ енді ол қай жерде екенін б қай жерде екенін мен біліп отырмын уже айтып қойды маған айтып қойды сізге оны кім табу керек біз табуымыз керек па жоқ ыыы көрермен қазір өзі табады қай жерде өткен бағдарламада жасырылған сыйлықты табады да өзі басқа жерге жасырып кетеді аа түсінікті ғой енді түсіндік иә біздің қатысымыз жоқпіздер а деп қолдап отырасыздар ха сол басқа өміріңізде не өзгеріс болып жатыр айта берсеңізші <tune> керсі... ендіқаымнан өмірде... таппадыңыз енді жұбыңызды енді өмірде қалай қарастырып жатырсыз ба соны енді ойластырып жатырмын ойластырып жатырсыз ба или қарастырып жатырсыз ба прост ойлап жүрсіз ба ойлап жүрмін просто ммы сыртта қаулауымдың алдында да Ө, болған бір примерно біреумен жүріп кетемін деген сияқты бірақ анандай ыыы махаббат дейді ғой бағанағы сендер мысалы сездіңдер ғой махаббат деген не екенін мен ондайдан әлі хабарыңыз жоқ иә неужели ыыы дәулет сен қаншадасың жиырма екіде иә бір жиырма екіде ғой нормально мен сені бір жиырма бесте екен деп ойладым ғой мен жиырма бірде өзі жаңа айттым ғой махаббат деген дүние жүрекке келетін болса өзі анандай бір қорқақ адам өзі бір батыр болып кетеді иә батыр болып сол so, енді so, қалауымға барып бір махаббатымды кездестіріп <laughs> алдеп сондай ойа көрейінші деп па иә заначка кеттік бізді ретро фм ретро фм радиосын тікелей эфирден тыңдауларыңызға болады алматы қаласында 107 толқыны бойынша Ө, басқа қалаларда басқа қалай екенін білмеймін бірақ ретро фм нүкте kz сайтына кіреміз сол жерде арнайы толыққанды ақпарат алуыңызға болады тыңдаңыздар тек қана көріп қана қоймай егер жолға шығып кетсеңіздер деген ғой баршаларыңызға кеш жарық тілегіміз келеді бұл қалаулы әңгіме бағдарламасы дәл қазір дәл қазір бізде заначка деп аталатын ойынымыз он жеті қырық жеті студияда сағатымыздың тілі көрсетуде сонымен бізге заначка ойынына хабарласуға ә, то есть ойынына қатысуға тыңдарман қоңырау шалды кім болды екен сәлеметсіз ба сәлеметсіз ба қайырлы күн қайырлы кеш иә қай жақтан хабарласып тұрсыз сіз деген шымкенттен а шымкенттен жарқырап тұрған шығар жа, шымкент қаласында Қа, есіміңіз танысайық Қа, есімім әсел яғни қалаулы әңгіме бағдарламасының тұрақты көрермені болмаса тыңдарманысыз солай ма тыңдармансыз иә иә yeah. қатысушыларымызды танисыз ба дәулет пен диананы танимын ә, мұхал, халауы бағдарламасын негізі екі жыл үзбей көрдім үзбей көрдіңіз бе қатыспадыңыз ба өзіңіз а қатысып көрмедіңіз ба деймін де жоқ мді а сіз әлі тұрмыс құрған жоқсыз бірақ үйдегілер рұқсат бермегендіктен сіз о, бірақ қатысқыңыз келеді иә енді мүмкіндік болсаәрне не үшін рұқсат бермейді қала, қалаулым бағдарламасына сізге түсуге көптің бойынен қызғанатын шығар а көптің көзінен қызғанады иә иә тіл көз болып кетеді қызымызға дейді ғой иә yeah. алдыңғы ойыны тыңдадыңыз ғой иә yeah, тыңдадым миксер жасырылған болатын қай жерде нұсқасымен англияда жасырды яғни сіздің естуіңіз бойынша ағланның нұсқасымен миксер Англия. англияда сол жерде жасырылды иә тыңдап көреміз ба жарайды yeah. yeah. кеттік англияда ой бәрекелді ағланың дауысы ма альбинаның дауысы ма мынау альбинаның дауысы да ғой шын жүректен құттықтаймыз құттытмы дұрыс шын жүректен құттықтаймыз енді жоғарыда айтқанымыздай сізге ә, Сулпак компаниясының атынан арнайы сертификат қалауыңызды алып жақсылап қалаулы әңгімені тыңдаңыз деп қояйықшы құттықтаймыз сізді әсел телефон тұтқасын қоймаңыз жақсы ма сыйлығыңызды қай жерден қалай алып кетуге болатынын айтып береміз енді сізге тапсырма келесі қалаулым бағдарламасында яғни ертең заначка ойыны жалғасады сол себепті сізге сіз сізге тапсырма қай жерде жасырамыз кей, смарт сағат наушниктер болмаса а, микс миксер болды фен деп айтайықшы yeah, yeah, ноутбукқа -ка, ноутбукқа арналған сумка мінекей осындай осының төңірегінде біреуін таңдаймыз Әсел? Uh, яғни сіз жақсылап айтамыз мен і менің таңдауым наушник таңдадым құлаққапты мхм оны дулеттің қалтасына жаырамын дәке қалтаңызды жақсылап ұстаңыз наушникті мінекей дәулеттің қалтасына жасырды ертеңгі ойында міндетті түрде осы жерден тауып аласыздар және сұлпа компаниясының атынан арнайы сыйлық болады қалтаңызға жақсылап қоя қойыңыз қайда енді ол наушник десе солай қызық болды иә көру тыңдарманшымыз молодец екен жалпы негізінде шынымен де екі разница екен да екі бөлек көп барлық назар сенде сен сөйлеуің керек ыыі басты сұрақтарға жауап беруің керек ал бізде қалауында жауап берсе отыра бересің жауап бер жауап бермеді бәрібір и соншама тоже ретро фмді көп адам тыңдайды ғой Ға, ға, мен сөйлеп жатасың yeah, да дұрыс емес бірдеңке айтып жіберемін бе деп содан қорқып тырын дқоры екеуімізді ғана тыңдап тұр да ғабитпен бірге үшеу боламыз соны кішкене үйреніп қаламыз деп ойлаймын енді бірінші күн ғой енді бірінші күн өзінде енді барынша мындай қалай айтса болады барынша отырықтай енді иә ал анау кім аты кім еді кім саған келген үміткер бағанағы айтыпат ерасал ерасыл иә иә шахтада істейді иә шахтер да, ма жоқ сол емес па иә жоқ ол қазыбек қой шахтер ә? ақтөбенікі ма ол қазыбек а ол қазыбек <laughs> ол қазыбек ол ақтөбенікі ол кетіп қалды ғой менен кейін уже ал ерасыл дедің ба ерасыл иә ерасыл ерасыл ә... ыіы немен айналысады не деуші еді есімнен шығып кетті сөйлесіп жүрсеңдер енді сәттілік тілеймін иә енді сөйлескенде барынша білмеймін көңілім аударуға тырысып жатырмын енді бірақ мындай қатты особо емес енді то сәлемі үзу дейсің ғой сәлемі түзу болып жатыр енді білмеймін енді көреміз болашақта бірақәлеуметтік желіге салып тұр қызық бірдеңкелер болып тұрса иә салмкездесе алмай жүр негізі кездесу керек еді кездесе алмайы жоқ расымен ол ол да жұмыста мен де енді енді босап жатырмын иә yeah. енді ютуб көрермендерге қатысты айтып өтейік осы бүгінгі ә, тақырыпты қорытындылаймыз ыыы ә, енді енді әр адам өзінің пікірінде қала береді ғой қалайда yeah. өйткені ол жеке тұлға жеке әрине ә, тұлға ретінде сыйлаймыз yeah. дәулеттің өзінің ойын және басқа да тыңдармандар бізде көрермендер көп ыыы ә, менің жеке пікірім қысқасы медициналық тексеруден міндетті түрде өтуге тиісті кез келген отбасын ә, құрайын деп жатқан жастар сіздің де ойыңызды, мен мен бірдей? Менсе, я, ойыңыз менімен біре мен де иә екеуміздің ойымыз бірдей өйткені жауапкершілік деген дүниені ең алдымен адам түсіну керек отбасын құрмас бұрын қазір мысалы не үшін ажырасып кетеді отбасылар оның ар жағында жатқан дүние менің ойымша бір жауапкершіліктің жоқтығы сияқты жай ғана бір ыыы ә, ыыы қалай деуге болады жеңіл бір эмоцияның аясында үйлену керек екен қарастыр. деп ана дос келіп е қашан үйленесің анау үйленесің деген кезде барып шында да үйлену керек екен ғой деп үйлене бүліңі... салтын ә, енді мысалы медицина жағы ыыы ә, қандай ауру разный болады ғой иә yeah? и там ә, бала көтере алмайды деген сияқты иә yeah, иә yeah. аурулар тоже не істейді ғой ә, егер ә, сондай проблема болса мен айтқым келгенім қандай проблема болса да мен жүре беремін деп иә ал басқа ауруларға ә, мен сенімдімін таза екенде мысалы и вот перед зачатием деген нәрсені именно когда уже міне вот бізде уже бала болу керек дегенге озы соның алдында әрине медициналық түрге барасың например оның үйленетін алдында например бір біріңді бүйтіп тексеріп жүруге керек жоқ деп ойлайсың керек керегі жоқ деп ойлаймын иә бұленді жеке сенің пікірің ғой енді да? қандай проблема болса да бірге жүре беру керек например үйленіп алғаннан кейінәйтеуір болды ғой енді артқа жол жоқ деген әңгіме негізі сол ғой қайдан білесің үйленіп алғаннан кейін енді бір ауру болып қалса мысалы иә үйленіп алғаннан кейін оны сен ыыы бір бірнекемен енді ауырады екен мысалы үйленп алдыңз бала көтере алмайды например ах онымен ажырасып кетпейсің ғой дұрыс па ал үйленбей тұрсаң может жаңағыдай алыстап кетуі мүмкін дейсің ғой енді үйленбесең сенде мүмкіндік бар ғой кетіп қалуға енді иә үйленіп мүмкіндік жоқ уже немене ара қатынас неше жыл болыватыр деген сияқты енді таныссаң там ыыы жарты жыл болыватса м мысалы болады тоқтатуға ара қатынасты уже бір жыл кәдімгідей үйленеміз ол қызды ата анаң таниды мхм сондай болыватса уже артқа жол жоқ деп ойлаймын қандай проблема болса да до конца ютуб каналымен қоштасамыз ғой қоштасайық қоштасайық бүгінгі тақырыптың аясында біраз әңгіме айтылды ә, дегенмен де әр адамның пікірі өз алдына бір төбе ә, біздің ойымыз ортада менің ойымша енді тақырып соншалықты ашылды деп ойламаймын бірақ ә, дегенмен де бірсыпыра бір нәрсені қайырған сияқтымыз иә қорытындылайық қоштасамыз ютуб каналындағы көрермендермен сіздерден бір ауыз сөз болсын ал құрметті көрермендер сау болыңыздар біз келеміз ертең барсыңдар ма сендер құрметті көрермендер ә, Қалымның YouTube арнасындағы көрермендер сіздермен қоштаспаймыз ертең дәл осы уақытта және дәулет және де мен диана сіздермен бірге сұхбаттасатын боламыз ертең диана бұйырса сұрақтарыңызды қойыңыздар иә күтеіз бәріне жауап сау болыңыздар